сәлем достар каналға қош келдіңіздер қазақша каналды қолдап тіркелмеген болсаңыздар каналға тіркеліп кетулеріңізді сұраймын лайк басуды да ұмытпаңыздар бүгінгі ұсынатын шығармам қабдеш жұмаділовтің тағдыр романының жалғасы қабдеш жұмаділов тағдыр бірінші бөлім жалғасы шежіре бойынша найман атадан тарайтын төрт төлегетайдың кенжесі төрт 18-ші ғасырдың ортасында жоңғар хандығы жойылып құлыстай өлкесі босап қалғанда ұржар мен қатынсу бойынан өтере көшіп күнгеге асып түскен жаңа қонысқа бірінші болып мекен тепкен елдің бірі де осы төрт төртуылдар бұл атаудың еден шыққанын көне көздер әр түрлі жориды біреулер төрт ауыл деген сөзден шығыпты десе екінші біреулер төрт ұғыл деген ағайынды төрт жігіттен тарапты деп өздерінше дәлел дегенмен қалай болған күнде де осы екі болжамның да шындыққа саятын жері бар өйткені туылдың өзі ақбарақ ақболат барақ қарт барақ болып төрт атаға бөлінеді бұл көп барақтың ішінен соңғы екеуі анда барақ пен қарт барақ ежелгі ата мекендерінде ертіс бойында қалыпты да ақбарат түгелімен ақболат жартылай күнгейге көшіп келіпті сол дүниенің кең кезінде ертерек келгенінен болар қазір төрттуыл рулары тарбағатайдың күнгей төсінен сонау барлық тауына дейінгі ұшы қиырсыз кең өлкені емін еркін бауырына басып кең жайылып жатыр Ақпарақтың өзі бұл күнде дәулетай айтым кенжеғұл болып бір жіктелсе өскен ата дәулетей бұқа шөтіп, елтізер сүйіндік деген әлденеше руларға бөлініп өзара қыз алысатын дәрежеге жеткен қалың бұқа мен шөтік тау сағалап тарбағатайдың төсін жайласа сүйіндік пен елтізер ен өлкенің етек жағында еміл мен барлықты қыстап шығады ал сүйіндіктің өзі байқара жауғаш деп бөлінсе керімбайдың сүйегі жауғаш болатын бұлар мал басы бірдей өрбіген атқа мінер жігіттері десай, дәулетті мықты атасын алады. қойнау қойнауында көк қияқты қалың шөп өсетін жасыл шалғынды балқашты бандырғанды келген ұсынау шырайлы өңір байқара мен жауғаш ауылдарының жыл сайын жайлауға шығар алдында бір екі ай кең көсілі отыратын жайлы қоныстары еді шөбі шүйгін, суаты мол жер бастауын сонау тарбағатайдың қарлы шыңдарынан алып емілге барып құятын қара үңгір абдыра өзендерін бұлай қойғанда әр тұстан көк ерім болып жөңкіліп ағатын сұлудың көзіндей мөлдіреген қара сулары қаншама кең жайылым қорықтарды көп мал көктемде қанша тықырлап жеп кетсе де ел жайлаудан түскенше жердің түгі қайта жетіліп желкілдеп тұрады жолаушылар түс ауа боздақтың кең жазығына ілінген соң ақ әр тұста жайылып жатқан ақтылы қой алалы жылқы суат бойлап қонған шоғыр шоғыр ауылдар ұшыраса бастады әр ауылдың тұсынан өткен сайын үлкен кішісі түгел сыртқа шығып бұл өңірде бұрын соңды болмаған қоңыраулы күймеге таңырқай қарап біразға дейін көздерімен ұзатып салады керімбайдың өз ауылы жылдағы қонысында шиелі бастаудың түбіндегі кең қолатта отыр екен кезеңге шыға келгенде бір ұя қаздың жұмыртқасындай дөңгелене қонған ақ ауыл темежанның көзіне оттай басылды ауылдың сырт жағындағы көк жасанға тартылған бие бау маңында қалың жылқы үйездеп тұр шананың табанындай қайқайып жатқан қасқа жолмен пар атты фаетон ауылға таман құлдилағанда есік алдында жүрген үлкен кіші үдіреесе қарап сәл тұрды да бір мезгілде жолаушыларды шырамытқан болар бір топ бала бері қарай лап қойды жамыраған қозыдай аңыздап қаптап келеді ал басталды қоржыныңның аузын шеше бер деді демежан бибіге бұрылып сол ақ мұң екен ауыл шетіне таяп іркілген күйменің үсті шүпірлеген сақ балаға толып кетті демежанның кенже інісі әбдірасыл бастатқан немере бауырлары көрші қолаңның солармен бірге ойнап жүрген қара сирақтары бибі затында өте балажан болатын бір бірнешеуін алдына отырғызып алма кезек беттерінен сүйіп жатыр олар тор жақтағы үлкен ақ орданың қасына таянғанша қоржынның бір басындағы қант кәмпит өрік мийіз өз иелерін тауып та қалып еді ауылда шеттен келген кісілер бар секілді оңашалау тігілген қонақ үйдің сыртындағы кермеде күміс ер тұрманды бірнеше жарау аттар байлаулы тұр жолаушылар күймеден түсіп жатқанда үлкен ақ үйдің қасында топтанып тұрған үлкендер де бері аяңдады ең алдында керімбайдың өзі одан сәл кейінірек ажар бәйбіше мен тағы басқа жақын туыстар демежан алдымен әкесіне келіп сәлем берген бұл күнде елудің мол үшін аралап кеткен керімбай ұзын бойлы мол бурыл сақалды түксеген қалың қабақтың астынан шүңгіт көзі адамға тесіле қарайтын түсі суық айбарлы кісі еді көптен көрмеген демежанды жай ғана құшақтап қақты да алдына келіп иіліп сәлем еткен бибінің маңдайынан иіскеді қалай балалар шаршап шалдықпай жақсы жеттіңдер ме дегеннен басқа көп тіл қатқан жоқ енді бұларды арт жақтағы қалың топ күтіп тұр еді әке құшағынан босап шешелер қауымына қалай жетті солай демежан мен бибі тасып төгілген мир шапағаттың мол теңізіне кірді де кетті екеуі алдымен мама қаздай мамырлаған ажар бәйбішенің құшағына бір бір сүңгіп шыққан сонан кейін ақ кезекте тұрған шешелер мен жеңгелер аға бауырлар ортаға алып қаумаласып әкетті көл көсір ыстық ықылас сабасынан асқан сағыныш бұлар бейне жер түбінен келген адамдар секілді жеңгелері жастай қала жағалап кеткен демежанды төре бала деп атайтынды Тәңірмау көптен ұмыт болып кеткен осы бір аяулы сөзді қайтадан естудің өзі қандай қымбат еді төребала балау келіншегіңмен екеуің қалаға бардыңдар күріп болған тауықтай жатып алдыңдар ғой мүлде дейді үлкен ағасы сағымжанның әйелі қамария қатын алған бәлем өзіне жаққан екен бір жылдың ішінде соқталдай боп кетіпсің ғой дейді екінші бір жақын жеңгелердің бірі бибінің отауын білгендей ақ тігіп қойған екен біз отауларың жасауымен дайын тұр барасыңдар да күмп қаласыңдар дейді үшінші бір кәрі жеңге алғашқы абыр сабырдан кейін әйелдер жағы бибіні ортаға алып отауға қарай ертіп кетті де Деменжан үй сыртында әлдекіммен сөйлесіп тұрған әкесінің қасына қайта оралды қалада не жаңалықтар бар ши амбы тағы басқа аулықтар тегіс саушылықта деді керімбай баласының бас аяғына бажайлай көз жіберіп бәрі аман есен дұғай дұғай сәлем жолдады сізге ши сізге арнайы жеткіз деген өз сәлемі тағы бар онысын жата жастана айтармын деп демежан қастарында тұрған бөтен кісінің көзінше шешіле қоймады бірақ әкесінің оған шыдамы жетпей орыс пен қытай арасына шекара тартылайын деп жатыр дейді ғой ол не сөз дейді мәймөңкелеп тұруды ұнатпайтын әдетімен демежан таң қалды таң қалғанда әкесінің сөзіне емес қазақтың ұзын құлағының шапшаңдығына таңырқап тұр губернатор кеңесінің өзінде соңғы бір екі күнде ғана мәлім болған бұл хабардың қыр еліне қалай жетіп үлгергені шынында да қайран қаларлық еді сол естігеніңіз рас көке менің сізге әкелген басты жаңалығым да ши айта бар деген сәлемі де осы мәселеге байланысты деген амалсыз езу тартып бұл хабарды сіздер қалай естідіңіздер е қалай дерің бар осындағы жұрттың бәрі гөлесіп жүр ғой әйтеуір деді керімбай қабағын ашпаған суық қалпы ал енді шешеңе бар біраз демалып сусын басып алған соң қонақ үйге келерсің жаңа сен келердің алдында смайыл зәңгі келіп түсті сол кісіге кіріп сәлем бер соны айтып өзі сыйлы кісілер отырған қонақ үйге қарай беттеді Темежан онсыз да үлкен үйдегі шешелер қасына жетуге асығып тұрған ішке кірсе бибі де бабалық та екен бибі сандықтың аузын ашып үлкендерге базарлық үлестіруге кірісіпті ажар анасы мана қаумалаған көпшіліктің арасында баласына деген сағынышын сарқалмай қалса керек ішке кірген бойда демежанды қайтадан құшақтап айналып үйіріле бастады өзінен әлде қайда биік теректей жігітті қоғада иіп келіп, бетінен маңдайынан аймалап сүйіп жатыр құлыным ау өзіңді қағаз сорып тастаған ба биыл біртүрлі жүдеусің ғой деп қояды ар арасында оны мына бибіге айтыңыз апа бәйгеге қосатындай мені шөміштен қысып жаратып жүрген осы келініңіз дейді демежан шешесінің сөзін қызық көріп бұл сөзге бибі кәдімгідей қысылып қызарақтап қалды ол да өзінше дау айтып жатыр оның сөзін тыңдамаңыз апа өзіңіз қыста жіберген тайдың еті мен тәтті дәмдіңіздің бәрін осы балаңыздың өзі ақ жеп тауысқан жастардың жарастықты әзіліне былайғы жұрт мәз болып күлісіп жатыр кешікпей үлкен үйге дастархан жайылып қымыз құйыла бастаған бұл күнде жасы елуден асып еті ауырлап толса түскен ажар бәйбіше бір ауылдың анасындай қолы ашық дастарқаны мол аса байсалды кісі еді керімбайдай ел ағасының қатал мінезінен ашу айбарынан ығысқан жұрт көбінесе осы ажардың төңірегіне үйіріле беретінді күйеуінің бойынан табыла бермейтін кейбір қасиеттерді осы бәйбішесі толықтырып жамап жасқап бүтіндеп отыратындай еді әппақ шатырдай кемешек шаршысына өмірі қылау түспейтін қызыл күрең қатипа қамзолының екі өңірінде қапсырмалы күміс түймелер үймелеген екі қолының салалы саусақтары алтын жүзіктерге толы ажардың қазіргі сәні де жұрттан өзгеше әке шеше арасындағы қыс пен жаздай осы бір кереғарлықты тағы бір рет есіне алған демежан анасының әлі де әжім айғыздай қоймаған нұрлы жүзінен көз алмай ұзақ қарап отырды өзінің де анасын шын қатты сағынғанын енді сезіне бастаған бір кезде даладан самбырлаған әлдебір дауыс естіліп еді көп кешікпей әлгі адам бұсағада тұрған бала шағаны былай ығыстырып ішке баса көктеп кіріп келе жатты өзінің майлы ағасы екен керімбайдың туған інісі мал жанына қарайтын майлығы мен сулығы үстіндегі түйе жүн шекпенінің екі етегі далақтап басындағы төс елтірі тымағының бір құлағын ішіне жымырып алыпты манадан бері ат үстінде мал аралап жүрген бе қалашылардың хабарын естіп шауып жеткен беті осы болса керек келе ақ демежанды бас салып маңдайынан сүйді орнынан тұрып сәлем еткен бибіге де тәңір жарылқасын айтып жатыр майлық әсілі күпілдек мақтаннан да құр жүретін кісі емес еді алғашқы аман сәлемнен кейін ішін жарып әкеттіп бара жатқан сол сөздерін түйдек түйдегімен сыртқа шығара бастады мана сендер сәмеке сазынан бері бұрылып шиелі бастауға еңкейгенде мен көк қайнарда қысырақтың үйіріне таңба бастырып жатқанмын қос ат шеккен қоңыраулы күймені көргенде жылқышылар япыр бұл кім болды екен десіп аң болып ауыздарын ашып қалды ал мен бірден біле қойдым мына кетіп бара жатқан дәуде болса не шие мамбының өзі не біздің демежан дедім осы екеуінен басқа бұл өлкеде пәуеске мініп жүретін кім бар содан жүрегі құрғыр алып ұшып шауып жеткен бетім осы майлық ағасының мінезін жақсы білетін демежан іштей мырс мырс күліп отыр өзінің бұл сапары енді жаз бойы осылай жыр болатынын да іші сезеді мақтаншақ туысын сөйлете түскісі келіп биыл төрт түліктің қыстан қалай шыққанын көктемгі өріс қоныс жайын сұрастырған майлық мал жөніне келгенде қамшы салдырмайды бірден жел де есіп жүре берді е тәйірі барлықтың қалың қатпар қойнауы мен бүкіл өбісін жараудың қоғасы мен қияғын сұр қазыдай кертіп жеген малдың қылшығы қисаятын ба еді алты қыс бойында майлық аған бел шешіп ұйықтады екен ел есі керімбай болғанда мал есі майлық дегенді осы ел тегін айтып жүр бе деп бір кетті биыл көктемгі жайылым өрісті де молынан қамтып біздің ауылдың тебесін көрмесе адасып дей, итіне қонатын біраз ағайынды бұл төңірекке жолатпай отырмын деп тағы шалқыды бұрын тек керімбай зәңгінің буына мас болып қырып кете жаздап жүретін майлық енді оған демежанның буы қосылғанда тіпті аспандай түсіп жуық арада жерге қонатын түрі жоқ еді соны сезген ажар байыпше, осы тұста сөзге араласып жә жетер шаршап келген баланың миын ашытпай қоя тұрсайшы бар болғыр деп қайнысын тыйып тастады сонан соң демежанға бұрылды да үлкендер күтіп қалған шығар енді қонақ үйге бар балам кәрі зәңгі қамкөңіл ғой дұрыстап сәлем бер деді ажардың кәрі зәңгі деп отырғаны төстегі қараменде жағынан келген смайыл зәңгі еді бұл төртуыл ішінде демежанның аса сыйлайтын адамы жас жігітті ол кісіге аса ыстық ететін тағы бір жай бар демежан ши амбның қолында аманатта болғанда смайылдың өзімен тағдырлас қайыңбай деген баласымен жып жазбай бірге жүретін сол қайыңбай кейін әкесінің қолына барып әбден азамат болған шағында осыдан екі жыл бұрын мезгілсіз қайтыс болғанды алдағы жүздесудің ауырлау болатынын сезіп демежан орнынан көтеріле берді қонақ үйде әке қасында осы елдің әр руынан жиналған оншақты адам бар екен төрдің дәл төбесінде әппақ сақалы бауырына түскен қапсағай ірі денелі қаз кірпігіне дейін түгел ағарған смайыл зәңгі отыр бұл күнде кәрі зәңгі атанған иісі төртуылдың ең үлкені алдынан ешкім кесе өтпейтін қадірменді кәрісі оған тақау отырғандар шөтіктің атқа мінері қызылбала смайылдың өз інілері тойшы мен мішай одан төбенірек, қараменденің қазір көзге түсіп жүрген жас перілері көксеген мен байсерікке жайғасыпты солардың қатарында осы төңіректегі байғара мен жауғаштың түсіп тыныбай секілді елу басы билерінің де отырғаны байқалады демежан естіктен кірген бойда мағалейкум» деп оң қолын көкірегіне қойып дауыстап сәлем берді де тұп тура кәрі зәңгіге қарай қадам басты қарттарға тән әуыр қимылмен жер таянып смайыл да орнынан тұра берген демежанды бауырына баса құшақтап екеуі төс түйістірген күйі бір сат тұрып қалды қарт құшағын жазған соң жас жігіттің маңдайынан сүйді де жасты көзбен күйбеңдеп теріс айнала берді өз орнына қайта жайғасқаннан кейін де тамағына кептелген түйіншекті жаза алмай біразға дейін үнсіз отырып қалған демежан басқаларға да жағалай қол беріп әкесінің төменгі жағына барып тізе бүккен кезде ғана смайыл өзіне өзі келіп көкірегін қар сайыра терең күрсінді қалай балам қол аяғың сау аман есен жүрсің бе деді үні тарғылдана демежанға бұрылып сені көргенде қайыңбайым еске түсіп кәрі жүректің тағы бір тулап қалғаны ғой қайыңбай екеулерің қандай едіңдергеше. кеше қозыдай жарасып қатар жүруші едіңдер ау тайқия біткен тар маңдайға симады ғой менің қайран құлыным үй ішіндегі үлкендер қарттың жай күйін іштей ұғынып әдейі әңгімеге араласпай сабыр сақтап отырған тек осы тұста ғана жан жақтан жамырай тіл қатысып жұбату сөздер айтып жатты болған іске болаттай берік болыңыз ақсақал босай беріп қайтесіз е жылап сықтағаннан бірдеге өнетін болса жоқтау зары аз болып жатқан жоқ қой құдай бергенін алса да берерін алмасын десіп жатыр смайылдың сол жақ тізесін баса әркімнің аузына бір қарап он жастар шамасындағы екі көзі шоқтай жайнаған басында зерлі тақиясы бар дөңгелек жүзді қоңырқай бала отыр еді кәрі зәңгінің көңіліне медеу тұтып қайда барса да қасынан тастамай ертіп жүретін көп қыздың ішіндегі ендігі ұл баласы осы ғана керімбай сол балаға назар тоқтатып сәл бөгелді де құдайға шүкір әлі де қолыңыз құр емес қой ендігі күнде қасыңызға қарайып еріп жүрген мына бір қара домалақтың қайырын тілеңіз тіршілік болса бұл да әлі азамат болып адам қатарына қосылып кетеді деп өз тарапынан бір басалқы сөз айтқан үй иесінің бұл лебізін әр тұстан қостаушылар табылды е адам болды деген осы емес пе атасының қасына еріп атын ерттеп жүруге жарағаны аз олжа ма бәріміз осы баладан өскен жоқпыз ба дескен қолпаш сөздер естілді смайыл үй ішін көзбен шолып басын езектеп аз отырды да қайтеміз енді қу жан кеудеден шықпаған соң осы бір кішіктің тілеуін тілеп от оттап су ішіп жүріп жатқан арсыз пендеміз ғой деп ауыр күрсінді сыбан сабырбай ақын осындай бір әңгіме үстінде жақсы да болса қарағым жаманда болса қарағым ұлым жаман дегенде солтабай төре берер ме жақсы туған барағын деген екен сол айтқандай қолда барды қанағат етпеске амалымыз қайсы деп қасындағы баласын бауырына тартып төбесінен ескеп қойды сонан соң есіне әлдене түскендей күдері сен Демежан ағаңды білесің бе ол сенің қайыңбай көкеңнің жолдасы ғой бар ағаңа сәлем бер деді күдері өткір бала екен жүзі бал бұл жанып орнынан атып тұрды да демежанның алдына келіп иіліп сәлем берді демежан оны жібермей бетінен сүйіп қасына отырғызды қалай оқып жүрсің бе деді баланың арқасынан құшақтап мен оқуды әлдеғашан тауысқам тауысқаны қалай дүниеде сен оқитын оқу қалмағаныма сонда қоқымбай молда бізді екі жылдай оқытты да өз оқуы таусылып қалған соң бәрімізді таратып жіберді Күдердің сөзіне үйдегілердің бәрі қыран топан күлісіп жатыр әй баламысың деген болмаған соң шынын айттауа қыры. ақыры дегенмен тіл сындырып қара танығанының өзі қаншалық бір адамға қоқымбайдың оқуы жетіп тұр десіп отырғандар әр тұстан кеу кеулеп әкетті демежан күдердің зеректігіне қызығып смайыл зәңгіге балаңызды қаладағы қытайша оқуға берсеңіз нетті деп айтуға бір оқталды да бұл жағынан аузы күйіп қалған қарт жалғыз ұлды қолдан шығармасын сезіп іркіліп қалды осыдан екі жыл бұрын қайыңбай қайтыс болғанда демежан әкесімен бірге барып марқұмға топырақ салып қайтқанды. содан кейін смайыл ақсақалды көріп отырғаны осы баласының қайғысы қарт адамға оңай тимеген секілді содан бері кәрі зәңгі күрт төмендеп шөгіп кетіпті қайыңбай өлімге қиятын жан беді шынында он екіде бір гүлі ашылмай тұрып небәрі жиырма бір жасында қыршыннан қиылды демежан мен қайыңбай ши қолында аманатта жүргенде табысқан ол кезде аймақ орталығы дүрбілжіңде қайыңбай бұдан бірер жыл бұрын келген екен екеуі жаңадан ашылған қытай мектебінде бірге оқыды көпшілігі қытай манчюр сібе солаң балалары ішінара аманатқа берілген қазақ балалары да ұшырасады солардың арасынан жасы өзі құралпы түр тұлғасы қазіргі күдерге келетін бетінен қан тамған өңді бала демежанның назарын бірден аударған көп ұзамай екеуі дос болып кетті қайыңбай ана тілін ұмытыңқырап қалған екен оның есесіне қалмақша мен қытайшаға судай ағып жүр демежан оған қазақша үйретіп қайыңбай бұған қытайша үйренуге көмектесіп жатақханада екеуі қойындасып бірге жататын болды қайыңбай өзінің жаугершілік жылдары қалмақ қолына түсіп кеткен қазақ баласы екенін ғана біледі екен одан арғысын таратып айта алмайды қайыңбайдың қандай өткелектен өтіп келгенін кейін білді ғой екеуі де оның смайыл зәңгінің баласы екенін кешікпей әке мен бала табысып зор қуанышқа кенелетінін қайыңбай ши еншіге бір тоған су алып ел алғысына бөленетінін демежан ол кезде қайдан білсін қайыңбай әкесімен табысып аймақ орталығы дөрбілжіңнен шәуешекке көшкеннен кейінде, екеуі ескі жамбылдың ішінде үш жыл бірге оқыды мектепті бітірген соң демежан қалада тілмаш болып қалды да смайыл зәңгі өз ұлын үйлендірмек болып ауылға алып кеткен Қайынбайдың епте өкпесі ауыратын еді қымыз ішіп денсаулығын түземек болып екі жылдай ауылда жүріп қалды соңғы рет көріскенде реңі тым жақсы сияқты еді демежанды жайлаудағы өз ауылына қонаққа шақырып кеткен бірақ қайта көрісуге тағдыр жазбады ғой қаладан қайтар жолда бақалдайдың үйіне түсіп шай ішіп аттанған екен ауылға ауырып барыпты да үш күн жатып қайтыс болыпты шиямбыдан бір тоған су алатын қазақ сенбісің деп халдайлар үзенгісіне у жағып жібертме деген күдік бар демежанның ой желісін үйдегілердің дабыр дұбыр әңгімесі бөліп жіберді бұл кезде үлкендер жағы алда болатын аш жайын сөз ете бастаған екен ертең ұлдың басты басты адамдары төменгі мәмбет ішіндегі отыншы бидің асына аттанбақ көрінеді сол асқа бірге барайық деп керімбай кеше сымайыл зәңгіге кісі жіберіп арнайы шақыртып алғаны мәлім болды қымыздан кейін шай дастарханы үстінде ендігі бір алуан әңгіме сол ас болып еді күні кеше алпысыншы жылдардың ортасында жергілікті маншың өкметіне қарсы көтерілісте дүнгендерге қосылып байжігіт қолын бастаған мәмбеттің атақты бейе отыншы өткен жылы осы уақытта өз ажалынан қайтыс болғанды отыншы өз түсінда осы отырған смайылдың да керімбайдың да көп араласқан қарулас дәмдес болған адамы көтерілістің бас кезінде осы смайыл бастаған төртуыл жігіттері де жігіт қолымен бір сапқа тұрып хебен амбы мен қшаған кегеннің әскеріне қарсы атой салып бірге шабысқан сібеті өзенінің төменгі аңғарындағы қазір кәпір қашқан аталатын сары жазықта көтерілісшілер маншың әскерін алғаш рет ойсырата жеңді бұл шайқаста дүнгеннен шыққан бор батыр мен байжігіт ішінен сайболаттан шыққан қоңыз батыр ерекше көзге түскен алғашқы жеңістен кейін шаған кегеннің шабуылы кезінде көп шығынға ұшырап тоз тозы шығып босып кеткен төрт төртуылдар еш жию үшін осы құлыстайда қалып қойды да байжігіт жағы жау әскердің өкше ізіне түсіп ерен қабырға бөктеріндегі сонау манас өзеніне дейін қуып барды байжігіт тайпасын ереуілге көтеруде баяғы қабанбай батырдың шөбересі әділбек пен тоқыр бидің де қосқан үлесі аз болған жоқ әділбек атам қабанбайдың сандықта жатқан туы еді деп айбынды ақ туын көтеріп шыққан қолдарындағы қару жарақтан көрі байжігіт елін қатты желіктіріп жеңіске құлшындырған осы ту болатын байжігіт рулары дүнгендермен бірге қашқан жаудың қыр соңынан қалмай манастан ары асырып тастады да ерен қабырға бөктерінде 5-6 жыл дәурен сүрді орталарынан құлдың отыншысын хан көтеріп тоқырды би қоңыз батыр мен әділбекті бас сардар сайлап манас бойында 5-6 жыл бойы қабанбайдың ақ туы желбіреп тұрды бірақ амал не ол дәуір ұзаққа бармады ғой көп ұзамай ші жылдардың басында көтерілішілер жеңіліп маншың өкіметі қайта келіп орнады да байжігіт ауылдары арып тозып тарбағатайға қайтып келуге мәжбүр болды көтеріліс басшылары отыншы әділбек тоқыр ауылдары өкіметтің жазалаушы әскерінен жасқанып бұрынғы өз мекендеріне де тұрақтай алмай орыс жеріне таман ойысқан бастарына күн туа қалса ары қарай көше жөнелуге ыңғайлы болсын деп барлық тауының алакөл жақ бөктеріне қоныс аударып әлі күнге дейін әліптің артын бағып отырған жайы бар еді енді міне қалың мәмбет отыншыдай арысына үлкен ас беріп өздерінің бұл дүниеде әлі бар екенін бір әйгілемек көрінеді отыншының өз ұлдары момындау болғанымен қазір шайы деген немересінің аты дәуірлеп жақсы шығып тұр атасының аруағын асырып артын үлкен аспен таратуға бел буған сол жас жігіт намысты немересі деседі бұл ас туралы есі бай жүгітке, көршілес төртуыл мен кереге, іргесіндегі тума тоқпаққа осыдан үш ай бұрын сауын айтылғанды. шақырылған жерге бармай қалу ел атына намыс әсіресе керімбай да ел ағаларына үлкен сын болуы мүмкін сондықтан бұл төңіректегі ауылдар соңғы айларда дәмелі деген аттарын жаратып күреске түсетін палуандарын сайлап үлкен әбігер дайындық үстінде болатын үйде отырған үлкендер алдағы ас жайында біраз әңгіме қылып келді де осы күнге дейін қанша айтса да жыры таусылмайтын баяғы жаугершілік жылдарына қайта ойысты сол бір ереуілді күндер еске түскенде Ой пой ол да бір дәурен екен ғой десіп желпінсіп қалатын әдеті ел санасында өшпес із қалдырған шаған кегеннің қанды жорығы атақты бор батыр соғысы көп жыл бойы айтылып келе жатса да мұндай бас қосуларда тағы бір рет сөз болмай қалмайды бұл рет әңгіме өрбітіп сөз бастап отырған смайыл зәңгі өйткені шаған кеген жорығы кезінде көп шабылып қатты шығынға ұшыраған төрті ұл рулары болса соның ішінде смайылдың өз басы тартқан қайғы қасірет аз емес соны білетін демежан жаңағы бір сәтте әдейі сөзге араласып зәңгі осы оқиғаларды көзбен көріп қолмен ұстаған адамдардың бірі өзіңіз ғой сол шапқыншылықтың әсіресе қайыңбай тағдырына байланысты жерін өз аузыңызбен бір айтып беріңізші деп қолқа салған кәрі зәңгі көп күттірген жоқ көсіліп сөйлеп кетті демежан оның әңгімесін өзі білетін деректермен толықтыра тереңдете ұғынып отырды смайылдың айтуынша тарбағатайда көтеріліс туын тұңғыш көтерген қазақтар емес бор батыр бастаған дүнгендер бор батыр сол кезде жасы 25-терге енді келген бақан бойлы апай төс алып азамат болса керек бай дүнгендердің есігінде көп жүрген тесі өкпе кедей жігіт екен жергілікті маншың өкіметі мен бай қожайындарының қорлығына шыдамай маңайына өзі секілді тілеулестерді топтап алғаш бас көтерген сол бор көрінеді ал кейін қазақ пен дүнген бірігіп ереуілдің өрши түсуіне тобықтағы шаған кегеннің қазаққа қарсы жүргізген қанды жорығы себеп болыпты ол кезде тарбағатайда ішкеріден жер ауып келген дүнгендер қазіргіден әлдеқайда көп болатын Көтерліс күннен күнге ұлғайып бор батыр көтерген ақ тудың астында қазақтардың да жинала бастағанын көрген аймақтың сол кездегі әміршісі хебен амбы қолындағы өкмет әскерімен бүлікшілерге төтеп бере алмасын сезеді де мұсылмандарға қарсы ол да өзінше будда ұранын көтеріп крест жорығын ұйымдастырғысы келеді қобықтағы қалмақ діншілдерінің қолдығына су бүркіп шаған кегенді қазақтарға қарсы айдап салады осы кезге дейін шөре шөре боп келген қалмақтарды цин империясының толық құқықты азаматы деп танып оларға осындағы сібе солан қалдайлары сияқты артықшылықтар беруге уәде етеді қазақ пен қалмақтың ежелгі ірге жаулығын қайта қоздырып екі ортадан пайда түсірмек болады Айвалы амбының бұл әрекеті нәтижесіз болған жоқ найза қылыш садақтың сыртында мылтықпен қаруланған қалмақ қолы маншың әскерімен бірлікте бейғам жатқан қазақ ауылдарына тұтқиылдан шабуыл жасады қазақтың қырылғаны қырылып аман қалғаны тоз тозы шығып тау тастың арасына сіңіп кетті сәл ертерек қимылдағаны қопарыла көшіп емілдің алакөлге құятын сағасына дейін енді бір бөлігі тарбағатайды бөктерлеп ақшоқы мұқаншы маңына дейін босып барды бірақ көздеріне қан толып әбден құтырынып алған хебен амбы мен қышаған кегеннің әскері мұнымен тоқтаған жоқ үріккен елдің өкше ізіне түсіп қатынсу өзенінің бойында сығылысып отырған босқын елді тағы да қырғынға ұшыратты 1864 жылы 23-24 қазанда екі күн созылған қанды қасапта бала шағасымен қосқанда үш мыңға жуық қазақ қырылғаны белгілі бұлар негізінен төртуылдың бұқа тармағына жататын ауылдар еді адам қаны судай төгілген сол ара қазір ойран деп аталады шаған кеген сол жолы көзіне түскен тірі жанды түгел қырып олжаға түскен көп малды алдына салып айдап қайтты сол күндері сергиопольдағы орыс бекінісінің бастығы осы оқиға жайында омбы генерал губернаторына арнайы хат жолдап қаратал қатынсу бойындағы адам өлігінен қазір аяқ алып жүре алмайсың ал адам етін жеп дәндіккен иттер қазір әрі бері өткен жүргіншіге шабатын болды өлекселер сасып шіріп індет тарататын қаупы бар сол өліктерді жинап көміп құтырған иттерді атуға қосымша қаржы оқ дәрі бөлуіңізді сұраймын деп өтініш жазғанын демежанның архивтен тауып оқығаны бар шаған кегеннің алғаш келіп соқтыққан жері тарбағатайдың төскейінде отырған смайылдың ауылдары еді ел жайлаудан жаңа түскен кез болатын көші қонның әлегімен бейғам отырған жұрт қолмағол атқа қонып жасақ жинап жауға қарсы ұрыс салуға кірісті еркектер түгел ат үстінде ауылда тек қатын қалаш бала шаға ғана қалғанды жау әскері көзіне көрінген еркек кіндіктіні кәрі жасына қарамай найзаға шаншып келе жатыр дегенді естіген смайылдың әйелі айтолқын үймелі сүймелі екі ұлын есім мен қайыңбайды қолына түскен бір атқа мінгестіреді де тез барып әкелеріңе қосылыңдар деп қоя береді сол кезде есі он жаста қайыңбай алтақ жаста болса керек арада көп айлар өтеді жау шабуылына төтеп бере алмай ел үркіп батысқа қарай ауады кейін қазақтар қайтадан күш алып шаған кегеннің әскерін кері қуады тарбағатай өңірінде көтерілісшілер жеңіске жетіп кезінде тоз тоз болып жан жаққа бұтырап кеткен ел өз мекендеріне қайта оралады қаза болғандарын арулап көміп тірі қалғандары тіршілігін істей бастайды бірақ басқаның орны толса да смайыл шаңырағына төнген қасірет бұлты сейілмейді өйткені баяғы жайда атқа мінгестіріп жіберген смайылдың екі ұлы есім мен қайыңбай сол бойы ұшты күйлі жоғалған еді не өле екені не тірі екені белгісіз смайыл жан жаққа адам шаптырып сұрау салдырып екі баласын қанша іздегенімен көрдім білдім деген бір пенде шықпайды сол кезде жасы қырықтан асып кеткен смайыл бұл қайғыны көтере алмай шөгіп жатып қалған екен төртұл жігіттерінің сары аяқтарды өкшелей қуатын манас жорығына қатыспай елде қалуының бір себебі осы болатын бірақ өмірден үміт үзіп күпірлік келтіруге болмайды екен бәйбішесі айтолқын егде тартқан шағында араға жылдар салып шекесі торсықтай тағы бір ұл туады смайыл тек осыдан кейін ғана тәңірге тәубе қылып ел тірлігіне араласа бастаған екен қайтадан атқа қонып тарбағатайдың екі бетінде бытырап жүрген ағайындарын жинауға кіріседі дүниеден күдерімді үзгенде туған бала деп жас нәрестенің атын күдері қойғанды сол күдерісі ғой қалқайып қасында отырған мына бала күдері екі жасқа толғанда смайыл отбасы ойда жоқта тағы бір қуанышқа кенеледі күндердің бір күнінде ауылға алыс сапардан арып шаршап бір қалмақ кемпірі келіп түседі бұл ертеде қалмақтан олжаға түсіп осы елдің бір жігітіне теген күйеуі өлген соң смайылды паналап есім бен қайыңбайға күтуші боп жүретін кәдімгі бойқа кемпір еді ана жылғы қалмақ шақыншылығы кезінде осы бойқа аяқ астынан жоғалып кеткенді. ауылдағылар оқта текте оны да еске алып сірә сонда туыстарына шырасып, бірге еріп кеткен болар десетін сол бойқа аяқ астынан келе қалғанда тағы бір жоқтары табылғандай ауыл адамдары қуана қарсалады. жұрт жапа тармағай жөн сұрасып жатқанда төрде отырған бойқа төбеден жай түскенде етіп уа смайыл зәңгі сүйінші айтолқын бәйбіше сүйінші мен сендердің өлгендеріңді тірілтіп өшкендеріңді жанырайын деп келдім демесі бар ма мына сөзді тұтқиылдан естігенде смайылдың жүрегі жарыла жаздаған ал босағада тұрған айтолқын құстай ұшып келіп бойқаның аяғын құшып еді не деп отырсың Бойқау? сүйіншіге қалағаныңды ал әлде есім мен бір хабар бар ма? екеуінің қайсысын тауып келіп отырсың тек тезірек айтшы жарқыным деген қайран ана сабыр тағаттан айырылып. есіміңді біле алмадым ал қайыңбай тірі дейді бойқа ол қазір дөрбілжіңдегі үлкен ұлықтың қолында тұр қаласаң ертең ақ ертіп апаруыма болады Шынба айтып отырғаның осының анық хабарма өзі бұл деректі сен қайдан естідің деп бұрында есек дәмемен талай жерге барып әбден аузы күйіп қалған смайыл кемпірді сұрақтың астына алады қайыңбайдың қолынан жетелеп апарып ұлыққа өз қолымен тапсырсам бұдан анық хабар болама ма дейді мойқа мардам сүйкіліп. балаң үш жылдан бері дөрбілжіңдегі ши амбының қолында кеше ғана өз көзіммен көріп амандығын біліп келіп отырмын ал қайыңбай сенің қолыңа қалай түсіп жүр қалмақ кемпірінің бұдан арғы әңгімесінен смайылдың ұққаны мынау болды бойқа аласапыран жаугершілік кезінде қайыңбайды өрістегі көп малдың арасында жылап жүрген жерінен тауып алыпты бір шерік найзамен шанышқалы жатқанда баланы танып қалып үстіне түсіп құтқарып алады бала да бойқаны танып шешесін көргендей бас салады бұл қазақ емес менің немерем деп сендіреді бойқа шеріктерді қайыңбайдан жөн сұрап көрсе бала шауып бара жатқан ағасының артынан сыпырылып түсіп қалғаннан басқа ештеңе айта алмайды содан не керек бойқа баланы алдына мінгізіп алады да шабыныдан түскен олжа малын айдаған қалмақ көшімен бірге туған жері қобыққа қарай тарта береді жылдар өтіп жатады кемпірдің тәрбиесінде жүрген қайыңбай 12 жасқа толады бойқа байғұс қартайып зауал шағына жақындайды бала бойқаның өз қаны емес түбі шикі екенін сезіп қалған қалмақтар арасында күңкіл күңкіл сөз шыға бастайды содан күндердің күнінде кемпірге мынадай ой түседі ғой қой бүйтіп жүріп байғыс баланың обалына қалармын мұны бір сенімді қолға тапсырайын дейді сол оймен қайыңбайды ертіп алады да көтерліс басылған соң маншың өкіметі қайда орнап жатқан дөрбілжің қаласына келеді аймақ әміршісі ши амбының алдына кіріп бар шындықты жасырмай түгел баяндайды бұл бір қазақтың көсемінің баласы еді жаугершілікте ата анасы басқа жаққа ауып кетті де бала менің қолымда қалды өзім болсам қартайдым енді бұл балаға ие бола алатын шама жоқ осыны сізге аманат етіп тапсырсам деймін ата анасы аман болса түбінде бір іздеп келіп табар таппаса сізге бала боп қала берер шиямбы баланы қабылдап әкесінің атын ұлтын мекен жайын түгел жазып алады көңілі тынған кемпір еліне қайтады бірақ арада екі үш жыл өткенде бойқаны тағы бір ой мазалай береді баяғы босып кеткен қазақтар өздерінің ата мекендеріне қайтадан оралыпты деген хабарды естіп жүрген енді ол өлер шағында өзінің тәңірінен қорқа бастайды бір кезде смайылдың жақсылығын көп көріп ем айтолқынның қолынан талай дәм татып ем баласының хабарын айтпай кетсем бұрқын алдында мойныма қарыз болар дейді өзіне өзі сол тәуекелмен елінен шыққан бойқа жол жөнекей дөрбілжіңге соғып қайыңбайдың амандығын біледі де бөгелмей смайылдың ауылына тартады мына әңгімені естіген ауыл адамдары қуаныштан мәре сәре болып арты тойға айналып кетіп еді смайыл бойқаның жақсы хабары үшін сүйіншіге астына ат мінгізіп үстіне шапан жауып тіркеуіне түйе жетелеткен ал өзі бұдан ары күтуге шыдамы жетпей ертеңінде ақ дөрбілжіңге аттанып кетіп еді үлкен ұлықтың алдына кіріп бұнда не жұмыспен келгенін жасырмай ашық айтты сіз біздің ханымызсыз тақсыр қазақта хан екі сөйлемейді деген сөз бар балам сізде сіздің қолыңызда тұр деді қадалып айғақ куәсін алдына сала сойдақтаған айқын ізбен келіп тұрған қазақтан шиямбы да керек тез мойындайды иә сондай бір баланың менің қолымда жүргені рас айтқан деректеріңе қарағанда ол баланың сенікі болуы да ғажап емес бірақ менің де бір шартым бар деді ұлық баланы бірден қолынан жетелетіп жібергісі келмей қайыңбайды өзімен бірге оқитын қырық баламен бірге сапқа тұрғызып қоям. солардың ішінен дөп басып танысаң бала сенікі смайылдың сасқан жері осы болды құдай ұрып баламды танымай қалам деп шошыған өз көзіне сенімі жоқ балаларының күйігінен жылай жылай соңғы жылдары жанары да бұлдырай бастап еді осылай қиналып тұрғанда оған кенет бір ой түседі мен болсам қартайған адаммын мүлт кетуім мүмкін Қайынбайдың үйде бойжетіп отырған мөржан деген әпкесі бар менің орныма бауырын сол танып алса қайтеді дейді ұлыққа ұлық бұған келіседі смайыл сол күні қос атпен кісі шаптырып оң жақта ұзатылғалы отырған мөржан сұлуды алдырған екен екеуі уәделі күні ұлыққа кіреді шиямбы шынында да бір үлкен залға бір келкі кейінген қырық баланы тізіп қойғанды сол топтың ішінде осы демежан да бар еді мөржан көп бүгілген жоқ есіктен кірген бойда балаларға жалт етіп бір қарады да дәл ортада тұрған қайыңбайды шырқырап барып бас салды екеуінің ұқсастығы адам таңғаларлық еді хан екі айтпайды деген қағида бар ши амбы да енді қайыңбайдың смайылдың баласы екеніне шәк келтірмейді смайылдай қазақтың беделді адамымен дос жар болуға өзінің де ықыласты екенін білдіреді дау жоқ бала сенікі дейді ол смайылға бірақ қайыңбай қазір мектепте оқып жүр сол оқуын бітіргенше менің қолымда аманат ретінде қала тұрсын балаңды ауылға барып қуаныш тойыңды жасада мауқың басылған соң қалаға қайта әкелетін бол онсыз да қуаныштан есі шығып тұрған смайылдың көнбеске амалы қайсы ұлық не айтса да мақұлдап бас изей береді бұлар қайымбайды ерті белге қайтар алдында шиямбы өзінің ұлықтығын тағы бір көрсетіп қалады қайыңбай бірнеше жылдан бері маған да бала болып мүлде бауыр басып кетіп ем ал енді еліне қайтарда балама қандай енші берейін мал керек пе әлде алтын күміс қолайлы ма керегіңді айт дейді сонда смайыл ойланып қалып тақсыр әділдігіңе көзім жетті баламды аман есен қайтарғаныңның өзіне мыңда бір рахмет маған малдың керегі жоқ мал өзімде де бар алтын күміс асылыңның да керегі шамалы ол да біздің тарбағатайдың қойнауынан табылады егер қайыңбайды шын балам деп енші бергің келсе дәл іргемізде ағып жатқан сібеті өзенінен бір тоған су бер біз де егін салып ел қатарлы күн көрейік деген екен жарайды айтқаның болсын сен шынында да өз еліңнің қамын ойлайтын ақылды адам екенсің дейді шиямбы смайылға риза болып соның артынан көп кешікпей қайыңбайдың атына бір тоған суға мөр басып қағаз жасап береді бұрын тарбағатай төсінен құла баққан өзен атаулы тек халдайлардың меншігі саналатын смайыл бұл құлыстайда бір тоған суға е болған бірінші қазақ сол жылдан бастап қалың қараменде мен жұмықтоғас сібетінің оң жақ қабағынан тоған қазып су шығарып үштөбе мен арқарлы жазығына егін салатын болды қазір несін айтасың бұқа атаңның балалары ақ бидай мен қызыл бауырсаққа бүйірлері шығып жырғап отыр смайыл әңгімесін айтып бітіргенде мұнадан мүлгіп тыңдап отырған үлкендер жан жақтан жамырай үн қатып көлеп кетті қайран қайыңбай тым ерте қыршын кетті дегеніміз болмаса біздің елдің бағына туған бала болды ғой ойбай оу, соның арқасында аузымыз ақнанға тиіп отырған жоқ па бұрын халдайлардан бір қап бидайды бір қараға әрең алмайтын бедік. Қасетіңнен айналайын қайыңбай шын әулие ғой әулиелігі сол қазір жұрт марқұмның зиратына ақтық байлап басына сыйынып түнейтін болып жүр десіп төрде отырған қызыл қызылбала тойшы секілді ақсақалдар бірін бірі қостаған шүкірана сөздер айтысып жатты бұл кезде қас қарайып ымырт үйіріле бастағанды үлкендер ақшам намазын оқып алғаннан кейін мана бата жасалған құнан қойдың еті піскенше тағы біраз әңгімелесіп отырды өзі сөз бұйдасын ұстап серке сөйлеп отырмаса да сөніп бара жатқан әңгіменің отына май құйып мұздатып жіберуге келгенде қызыл бала өте шебер еді сол кісі әлдене есіне түскендей қозғалып қойды да осы баяғы Борбатырдың соңғы тағдыры не болды соның аты кейін естілмей кетті ғой деді үйдегілерге жағалай көз тастап бор батыр жайын керімбай жақсы біледі екен сол таратып айтып берді талай соғыс не бір қан төгістен аман өткен бордың ажалы өзінің туыстарынан болды ғой деді сәл ойланып қалып кейін дүнгендер арасында алауыздық туып бордың айтқанына көнбей бұра тартатындар көбейе бастайды араға жүк салушы бор бұрын есігінде жалшы боп жүрген бір бай дүнген екен сен кеше күнін көре алмай жүрген мала едің бүгін қалай көсем бола қалдың деп бір күні әлгі екеуі қатты сөзге келісіп арада жанжал туады да жаңағы бай бордың арқасына пышақ салып жібереді ақыры сол жарадан оңала алмай қайтыс болды ғой бейшара Апырай, байғыстың байғұстың бағы жанбағаны болмаса ол да көзсіз ердің өзі деді смайыл басын шайқап қойып алғашқы соғыста талай рет бірге болдық қой өзінің оққағары барма, не бір шайқаста бойына найза қылыш тартпайтын аяқтардың тобына араласқанда қойға тиген қасқырдай ол жүрген жер есіктей боп ойылып қалатын шеріктер білтелі мылтықтарын оқтап үлгергенше бастары жерде домалап жатар еді ал енді қоңыз батыр екеуі тізе қосқанда ол кезде құрман қажыны солай атайтын едік қой жау әскерінің ту талақайын шығарушы еді кейін сараяқтардың жүрегіне майдай тигені сонша бор келе жатыр дегенде зәре құды қалмай тым тырақай қашатын болған осы кезде манадан әңгімеге араласпай үнсіз отырған байсерке орнынан қопаңдай көтерілді бұл бір батырға біткен тұлғасы бар басы кішігірім қазандай жауырыны тұтас көрсе көз тоятын алып жігіт еді ертеңгі асқа төртуыл елінен бара жатқан мықты палуандардың бірі осы байсерке сол алып күш иесі аяқ астынан гүр қалды да манадан бері бор батырды да қоңыз батырды да жер суға сыйғызбай мақтап жатырсыңдар бәрі де батыр екен ер екен сонда осылар ежеханнан неге жеңілді манасқа дейін барып тұрып неге қайтағашты? мен осыны түсінбеймін деді аюдай қорбан қорбан етіп үлкендер жағы расау! осы біз неге жеңілдік дегенде біразға дейін ешқайсысы жауап бере алмай бөгеліп отырып қалған сәлден соң керімбай ғана басын көтеріп е патшаның аты патша еженханның кәріне кім қарсы тұра алады көп қорқытады терең батырады деген солда, деді онша тереңдемей неге жеңілдік дейсің бе оның себебін мен айтайын деді қызылбала бәрі әділбектен болыпты ғой борбатыр қабанбайдың туын маған бер деп сұрағанда әділбек намыстанып бермей қалыпты егер сол жолы туды бергенде бор сараяқтардың тұқымын тұздай құртып ішкеріге дейін қуып тастағанда екен мұның бәрі ел аузындағы жайлы қап, бос әңгіме ғой әрине бірақ кім не айтса соған сенетін қазекең қап әділбек балалық жасаған екен деп оған да қатты өкініп жатыр демежан жымиып күлді жас шығыт ол көтерілісті өз көзімен көрмесе де оның шығу төркінін де жеңілу себебін де жақсы білетін еді Қызыл баладай аңғырт ағайынға түсету жасамай қала алмады мәселе туда тұрған жоға уақса қал. егер қабекеңнің туы ұрпақтарын желеп жібейтін болса өзінің немересінің қолында тұрып қолдай бермей ме істің төркіні мүлде басқада жатыр деп үлкендерді тегіс аузына қаратып алды да өз ойын жылдам таратып айтып кетті жалпы шығыс түркістанда 1864 -шы жылы басталған дүнгендер дүрбелеңінің шығу тегін түсіну үшін маншың империясының сол кездегі ішкі сыртқы жағдайына көз жіберу керек шәуешек маңындағы аз санды келімсек дүнгендерді түртіп оятқан күш не десеңіз оның түп төркіні сонау гансу шынхайдағы дүнген көтерілісіне барып жалғасады оның арғы жағын қаза берсең ішкі қытайда әлденеше өлкелерді қамтып бір мың сегіз жылға дейін созылған шаруалардың тайпин көтерілісімен кіндіктесіп жатыр өздерін жеке мемлекет деп жариялаған осы тайпин тянгоның дүмпуімен а дегенде гансу шыңхай өлкелеріндегі қалың дүнген көтерілді де оның лаулаған өрт ұшқыны келіп шығыс түркістандағы дүнгендер мен ұйғырларды шарпыды тасқындаған халық қаһарына үкімет әскері төтеп бере алмай алтай тарбағатай ли аймақтары уақытша көтерілісшілердің қолына қарап қалды ұлт азаттық жолындағы бұл күрес бара бара бүкіл қашқарияны қамтып онда жақыпбек төре басқарған жеті шәрі мемлекеті құрылып жатты бір жағынан европа елдерінің шапқыншылығына ұшырап екінші жағынан өз ішіндегі тайпин көтерілісін басамыз деп әбден титықтаған цин империясы енді бір бүйірден шығыс түркістандағы ұлттар бүлінгенде нестерін білмей қатты сасқаны рас еді енді олар уысынан шығып бара жатқан Шың жанды қандай құрбандықпен болса да ұстап қалуға таласты. өз күшінің жетпейтінін сезіп амал жоқ көрші мемлекеттен көмек сұрауға мәжбүр болған құлжа жұңының Жан жаны қысылғанда жетісу генерал губернаторы колпаковскийге үсті үстіне хат жолдап өзінің көмекшісі сохалдайды елшілікке жіберіп ресейден әскери көмек сұрайтын кезі міне осы тұс болатын ал бұл кезде орта азиядағы аймақтарды әлі де өз қарамағына толық қаратып үлгермеген ақ патша хиуа қоқанмен іргелес шығыс түркістанда өрши бастаған өртті оншалық ұната қоймай қатты секем алып отырған сондықтан жоңғариядағы дүнген көтерілісін де қашқариядағы жеті шәрі мемлекетінде де танығысы келмеді әлде жақыпбектің қоқанмен қолтықтасқаны ғазауат соғысы дегенді көп айта беретіні көңіліне жақпады ма әйтеуір ақ патша дәл іргесінде бықсыған ұнамсыз өртті тезірек өшіргісі келді 1871 жылы генерал колпаковскийдің жақсы қаруланған мол жасақпен ледегі көтерілісшілерді қуып шығып құлжаға келіп орнығуы осындай болашақты болшаған үлкен мақсаттан туып еді осыдан кейін ақ көтерілісшілердің бел омыртқасы үзіліп әлсірей берген бұл кезде қалың бұқараның қолдауына ие бола алмай тек ақсүйектер мен діншілдердің ғана тірегіне айналған жақыпбектің жеті шәрі мемлекеті де құлдырап өз ішінен ірі бастағанды нәтижесінде көп кешікпей жеті шәрі өкіметі құлап шыңжанды цин империясы қайтадан өз қолына алды жер жерге жазалаушы әскер аттанып аз уақыт ішінде солтүстік аймақтарды да көтерілісшілерден тазартты маншың үкметінің қақарынан қорққан іледегі 10 мыңдаған тараншы ұйғырлар мен дүнгендердің ресей қарамағына көшіп өтуі міне осы кезде болып еді қашанда патшаның қадырын патша біледі деген сол ғой көтеріліс кезінде жандарын қоярға жер таппай мойны қашық ішкі қытайға өте алмай амалсыздан басқа қарай жөңкілген жергілікті маншың өрелері мен халдайларды да ақ патша өз қолтығына паналатты олар қашан ап сап басылғанша бірнеше жыл бойы сарқан төңірегін мекендеп цин өкіметі орныққаннан кейін ғана шыңжаңға қайтып оралды демежан осы жайларды қарапайым тілмен ұғынықты етіп қысқаша баяндап бергенде ақсақалдар мәселенің байыбына енді барғандай бастарын ездектесіп отырып қалды е біз тек бетінен қалқып бер жақтан қайтып жүр екенбіз ғой біздікі әншейін екі түйе сүйкенсе ортасында шыбын өледі дегеннің кері десейші деді смайыл ырғала түсіп қасапшыға мал қайғы қар ешкіге жан қайғы құрбандыққа байланған қаралақ қанша тыпырласа да пышаққа ілінбей қоя ма бәрінен де мына халдайлардың бағын айтсайшы өздері ана жылы інге кірген суырдай жоқ болып кетіп кейін аяқ астынан қайтадан өріп шыға келіп еді сөйтсек олар да өздеріне мықты пана тапқан екен ғой деп қызылбала да таң тамаша болып отыр қапылыста қолымызға жалғыз қара халдай ғана түспеді ме қара халдайды айтқанда бұл оқиғаға бұрыннан қанық жұрт ду етіп күліп жіберді Қан төгіс қырғын соғыс арасында кейде күлкілі жағдайлардың да болып тұратыны ғажап ау қара халдай тағдыр тәлкегіне ұшыраған сондай бір жан еді керімбай кенет қызылбалаға қарап ақсақал сол оқиғаның басы қасында сіз болды дейді ғой қара қалдайды сүндетке жығып сауабын алған өзіңіз емессіз бе деді рахаттана күліп отырып Жоға, оны істеп жүрген салахаддин қожа ғой деп қызылбала қызарақтап қалды көтеріліс салғаш бұрқ ете қалғанда қалдай біткен бас сауғалап шәуешек пен дүрбілжіңдегі бекініске барып тығылды да желігіп алған қазақтар олардың есіз қалған мал мүлкін пышақ үстінен талапайға салып әкетіп жатты матқапыда қолға түсіп не қарсылық көрсетем деп шығынға ұшырап кеткендері де болды дүние деген ыстық қой арттағы оны мұнысын жинап терем деп жүріп қапыда қалғандардың бірі жаңағы қара халда еді өзі басқаларда шіріген бай емес орташа ғана дәулеті бар момын адам болатын көтерілісшілер қоршап келіп қалғанда басына шын зауал төнгенін бірақ түсінген қара халдай өзін байлап алып енді атқа сүйретіп өлтірмек болып тұрған қазақтар мен дүнгендерге жалына бастайды бар байлығым бір жанымның садағасы сендерге сұраусыз ақ үлестіріп берейін тек қасықтай ханымызды қия деп осы қызылбаланың аяғын құшып зар еңіреп жалбарынады көп жылдан бері жақсы араласып тамыр таныс боп керек кезінде астық шөп алып жүрген қызылбала жеме жемге келгенде қара халдайды өлімге қиялмайды. ал бұлайша босатып қоя берудің қисыны тағы жоқ енді не істеу керек сол сәт қызыл баланың басына бір ой сап ете түседі ғой бұл иттің баласын тірі қалдырудың бір ғана жолы бар бұл лағнет бүгіннен бастап мәжуси дінінен безіп бұтқа табынуды қойсын мұсылман дініне кірсін Деді көпшілік атынан билік айтып қара қалдай бұған да көнеді дінге де кірейін сол үшін тіпті құран ұстап ант ішейін тек шыбындай жанымызды қалдырсаңдар болғаны бұрын мұндайды көрмеген көпшілік ойланып қалады жоқ деді көтерілісшілердің бірі қара қалдайға қарап сенің жай құран ұстай салуың аздық етеді кім біледі кәпір неме ертең тағайынып кетіп жүресің бе мұсылман болу үшін сен қазір сүндетке отыруың керек қара қалдай мына үкімді естігенде оң түстен айырылып қу шүберектей ағарып кетеді бірақ келіспеске амалы жоқ еді жарайды болсын дейді көпшілікке қарап қайтейін бастан құлақ садаға тек қолы жеңіл білетін біреулерің отырғызыңдар сол ақ мұң екен желігіп алған жұрт осы кезде қырықтың ішін аралап кеткен қара халдай мен оның ер жетіп қалған екі ұлын сүйреп ала жөнеледі сол арада ер адамды құлма қол мұсылман ғып жіберетін пішпеші қожада табыла кетеді содан не керек қара халдайды балалармен бірлікте өз үйінің төріне қаз қатар жатқызып қояды да ел аралап жүретін салахадин қожа өтпейтін ұстарамен қидалап тұрып үшеуін зорға мұсылман етеді сібе жұрты айтқан сөзінен қайтпайтын бір беткей жәйіл болады деуші сол рас екен сол күннен бастап қара қалдай уәдесінде тұрып мұсылмандық жолына түсті тіпті маншың өкметі қайтып келгеннен кейін де сол жолдан тайған жоқ қазір жәдеген сопының өзі ораза ұстайды намаз оқиды жұма күні мешіттен қалмайды тек бұрытылған жері халдайлық дәрежемен қош айтысуға тура келді қазіргі аты қарабек әйелі бала шағасына дейін өздеріне қазақша ат қойып алған жалпы алпысыншы жылдардағы көтерілістен қалған бір белгі болса ол осы қарабек шаңырағында қалып еді қонақтар осындай кеу кеу әңгімімен ет жеп қымыз ішіп далаға шыққанда түн ортасы ауып кеткен еді ертең ұзақ жол күтіп тұр асқа аттанатын жолаушылар суытқан көліктерін отқа қойып ертерек жатудың қамына кірісті өз отауына беттеген демежанды керімбай қасына шақырып үлкен үйге қарай ертіп жүрді екеуі оңаша қалған сетте демежан ши амбының айтқан сәлемін әкесіне түгел жеткізген алдағы шекара бөлісі туралы өз ойларын да ірікпей ортаға салған керімбай ойланып қалды төр алдындағы қара ала сырмақты бүгін көргендей соның оюларын сызғылап біраз отырды да түбегелі жауап беруге асықпай ертеңгі отыншының асына бізбен бірге сенің де барып қайтқаның дұрыс шығар деді баласына барлай қарап ел көресің жер көресің асқа әр ұлыстың игі жақсылары түгел жиналады солармен танысасың бұл астың тағы бір қажет жағы болып тұр ел мен ел бөлінгелі жатқанда бізден басқа жұрттың ауқымы қалай екен соны білуіміз керек жалғыз жүріп жол тапқанша көппен бірге адас дейді ғой ши амбыға қайтарар жауапты сонан кейін ақылдасып көрерміз әкесінің сөзі орынды еді демежан қарсы болған жоқ сонымен ертеңгі асқа ол да жұртпен бірге жүретін болды ертеңінде ұлы сәске кезінде түрт ұлдың әр руынан құралған жиыны елу алпыс қаралы кісі атқа қонып мәмбетке қарай жол тартты ас аттынікі той тондынікі бұл топқа әрине былайғы көп малшы қосшы шабан шардақ бейнетқор қауым ілесе алған жоқ әр ауылдың сүт бетінде қаймағы серісі мен серкесі саналатындар ғана сұрыпталып шығып еді үстеріне бір кер тәуір киімдерін киісіп астарына ер тұрманы сайлы сәйгілік аттар мініскен бұлар бірін бірі тосып алатын межелі жерге сәл аялдап бас аяғымыз жиналып болдау деген мезгілде керімбай мен Сымайылды алға сала дүрмекті топ болып дүрк қозғалып жүріп кетті араларында ертеңгі аста ел намысын қорғайтын үкілеген жүріктері мен осы елде жауырыны жерге теме жүрген палуан жігіттері де бар желіккен топ енді соларды ортаға ала шоғыр шоғыр болып ұшарла жортып келеді дәмелі байге аттардың ішінде Сымайылдың атақты нарқызылы мен керімбайдың сүліктей сұлу мүсінді қара қасқасы бар еді ендігі бір алуан әңгіме сол екі аттың төңірегіне ойысып әрқайсысының қай жарыста қалай озғаны жайында ұзақ сонар сөз болды нарқызылдың қазір шау тартып қартая бастағаны бұл жолғы үміттің қара қасқада екендігі жөнінде де айтылмай қалған жоқ орта тұстағы бір қызу топтың арасында ертеңгі күреске сайланып шыққан екі дау бөке мен байсерке келе жатыр бөке бұл күнде қырықтың ішін аралап кеткен соңғы жылдары ептеп толса бастаған бақан бойлы атан жілік алыптың өзеді. түйедей жалдас торының үстінде бұлайғы жұрттан иға асып төбедей болып тіпті оқшау көрінеді әзірге көршілес отырған ұл мен жұмық ішінде бөкенің жауырының жерге тигізген ешкім жоқ тек осыдан екі үш жыл бұрын керей ішіндегі бір аста мамырбек төренің бас палуанымен итшығыс түсіп оның арты үлкен дауға айналып кете жаздады дегенмен бұрынғы атағы бар алыстан келген сый қонақтығы бар бас байге бөге кетеген. содан бері ол менің бағым қайта бастапты күресті қойдым деп жүретін осы сапарға шығар алдында да бөке биыл денсаулығым болыңқырамай жүр деп көп тартыны веді керімбай онысын тыңдамай зорлап алып шыққан Албай байсерке одан әлде қайда кіші ұзаса отыздарға енділінген, әлі беті қайтпаған кейінгі жас перілердің бірі еді бұл да ұзын бойлы жалпақ жауырынды жуан сіңір сүйекті жігіт астындағы жіңішке жиреннің белін қайыстырып екі тізесі аттың мойнымен жағаласып ер үстінде бүктетіліп зорға сыйып отыр бұрын ат үсті шайқасында көкпар мен аударыспақта аты шығып жүргенімен байсерке күреске түсіп күш сынаса қоймағанды өткен жылы құдай абырой беріп абдырадағы сібе сулаңның атақты палуаны байбатты алып ұрғаннан бері жас жігіттің таңқы аспанға ұштыда кетті Үлбат байбат аталатын ағайынды екі дәу көп жылдан бері ешкімге бет қаратпай жүреді екен әсіресе байбат туралы алып қашты әңгіме тіпті көп оның қырмандағы екі шаңтасты екі қолтығына қысып жүре беретіні астық толы алты пұттық ала қапты тісімен істеп, көз көрім жерге апаратыны жайында неше түрлі дақпырт айтты айтпады байбат денесі үйеңкінің түбіндей төртпақ мұқыр келген ата салты бойынша төбесіне тоқпақтай айдар қойып жүретін нағыз шойқараның өзеді. сол байбат осы төңірек түгел қатысқан сібе солаңның көк шыбық аталатын мейрамында төбедей болып ортада тұрып алмасы бар ма оның мына түрін көрген жұрттың қарадай зәресі ұшып белдесетін адам шықпайды қазақ жағы жасыңқырап да өздеріне жан теңгермей кеуде қағып жүретін халдайлар тобы тіпті әспенсіп бел алып бара жатты үлкен қара арғымақтың үстінде шіреніп тұрған бақалдай иә шама шарықтарыңа да қарағандарың жөн араларыңнан белдесуге жарайтын жігіт шықпаса құр намыстанғанда не бітіресіңдер одан да уақыт оздырмай бәйгемізді беріңдер дегенді ашық айтты осы сәтте смайыл зәңгі шыдай алмай кетіп топ ішінде тұрған байсеркенің қасына тебініп жетіп келген бөденедей бүрісіп неғып тұрсыңдар өңшең ез осы тойға еркек боп келіп қатын боп қайтпақсыңдар ма сен туғанда шешең бір қой қалжа жеген қиын қылса қабырғаңды сындырар кәне шық майданға деген қатал бұйрықпен Бәсерке де үлкендер жағынан осындай бір намысқа тиер өмір бұйрықты күтіп тұрды мекен, екен дереу үстіндегі шекпенін жұлып тастап ортаға атылып шыға берген Келсен кел деп дайын тұрған байбат сүзеген бұқадай жер көшіріп күректе қолымен құмдауыт топырақты көсіп алып көкке қарай шашып жіберді де екеуі шаппа шап ұстаса кетті байсеркенің бойы биіктеу көрінгенімен ананың қасында талдырмаш бала секілді дию немесе жас жігітті тықсырып әкетіп барады ыңғайы келсе оң жамбасқа таман әкелмек тәрізді бірақ байсерке ол әдісіне келтірмей шаптан тіреп ананы өзіне жақындатпай жүр осылайша қарсыласының арынын басып титықтатып алмақ секілді бір мезетте байбаттың қолы белбеуден сусып шығып кеткен бір сәтте әуіптеп күш ала айғайлаған қатты дауыс естілді байсерке көз ілеспес жылдамдықпен жүгіне беріп байбаттың ашасынан шап беріп ұстады да сол күйі еш шиғызбай басынан асыра тік көтеріп әкетті қара құстай қалбан қақтырып бір екірет айналдырды да бар салмағымен қара жерге қат тұрып жіберді байсерке бақталасының басынан аттап бұлай шыға бергенде байбат сол жерде әлі қозғалмай жатыр еді есі қалса керек қазақтар өз палуанын көтермелеп ала жөнелгенде ғана бет аузы шаң шаң болып орнынан тұрып жатты байсеркенің атын шығарған алғашқы белдесуі міне осылай өтіп еді ертеңгі аста кәрі тарлан бөке мен жас пері байсеркенің қайсысының маңдайы жарылып тұр екен көпшілік соған жеткенше асығып келеді отыншының ауылы осыдан күншілік жерде барлықтың алакөлге қарай салбыраған тұмсығында көк адырда отырғанды ұл тобы жол бойы еш жерде аялдамастан суыт жүріп отырып күн екіндіге таман еңкее бергенде асқа тігілген қалың ауылдың үстінен шықты бұлақ бойындағы көк жасанды жағалата әр жерге шоғырландыра қотандай қондырылған киіз үйлердің саны әй жетпіс сексеннен кем болмас өңкей бір жаңа үзік дөдегелі жұмыртқадай ақ үйлер отыншыдай арыстың ең соңғы мерекесін аз ауыл туматай емес есі мәмбет болып көтеріп алғаны көрініп тұр бұл астың ел жайлауға шықпай ел мен елдің арасы қашықтамай тұрғанда мынадай кең жайлы қоныста берілуі де алдын ала ойластырылған берекелі елдің берік байламы тәрізді Төртұл кісілері қалың нөмір боп ауылға тақай бергенде алдарынан кілең жорған мінген тереші жігіттер шауып шықты алда келе жатқан сымайыл мен керімбайға сәлем беріп жөн сұрасқаннан кейін қонақтарды төбе басында оқшау тұрған шаған топқа қарай бастап жүрді бұл жерде мәмбеттің бүгінгі бетке ұстарлары былайша айтқанда осы астың иелері тұр еді іштерінде тоқыр би әділбек жалбағай түйеші отыншының өз немересі шәйі жаман көзі тағы басқа білікті кісілер бар смайыл керімбайлар тобы алдымен сол ас иелеріне сәлем беріп дұға қабыл болсын айтты екі жақ көріспегелі біраз жылдар өткен бұл күнде тоқыр би әділбек батыр да қатты қартайып сирек тісті селеу сақалды қарттарға айналыпты бұл екеуі де кешегі көтеріліс кезінде отыншының үзеңгі жолдасы қанды көйлек досы болған адамдар тоқыр өз тұрғыласы смайылды көргенде сәл босаңсып оның осыдан бірер жыл бұрын қайтыс болды деп естіген баласына көңіл айтты олар ас елерінен бөлініп өздеріне арнап түкілген үйлерге қарай беттегенде шығыс шақтағы қырқадан тағы бір қалың шоғыр көрінген жол бастаушы кереші жігіттер арасында мынау мамырбек төре ғой кедейлер де келіп қалған екен тез алдынан шығыңдар дескен қарбалас сөздер естіліп біреулері солай қарай шоқырақтап шаба жөнелісті төртуыл кісілерін асқа тігілген ауылдардың орта тұсындағы бір өңкей ақ үйлерге әкеліп түсірді олар аттан түсіп енді жайғаса бергенде үстеріне осы барлықтың сырты мен еміл бойын мекендейтін төртуылдың екі тобы шоқан мен кенжеғұлдар келіп жетті кенжеғұл тобын ежебай шоқан тобын отыздың ішінде ел ағасы атанған мәжен бастап келіпті ойдағы қырдағы төрт уыл осы арада ұшырасып мәре сәре боп шұрқырасып қалды ас беретін ауылға ара қонып әрең жеткен алыс елдің адамдары бұдан кейін де қашан қаз қарайып ұмыт үйірілгенше үзілмей келіп жатты ауыл адамдарының айтуынша бұл асқа шақырылған елдің ауқымы тіпті мол көрінеді исі байжігіт көршілес отырған керей мен төртуылды былай қойғанда өрдегі тума тоқпақ сыбан мұрын ішінен де келіп жатқан топ топ адамдар бар күнгейдегі жұмықты еңсе бастап келсе тарбағатайдың теріскейінен саты сай сайболатты бастап құрман қажы мен аға сұлтан бұтабай келіпті соған қарағанда мәмбет осы жолы өзінің елдігін бір көрсетіп қалуға бел байлағаны анық соның айғағындай былтыр отыншы қайтыс болғанда әділбек айтты деген бір сөзде де ауыздан ауызға көшіп қонақтар түскен үйлерге тез тарап кеткен мәмбеттің бар қатыны ұл туса да соның бәрі отыншы бола бермес ол кезінде алты арысқа аты жайылып ел алдындағы борышын өтеп кеткен адам ендігі қарыз тірілер біздің мойнымызда марқұмның бар ауыртпалығын ел болып көтеріп Асында ел жадында қалатында етіп дұрыстап өткізейік деген екен сол сөз бүкіл мәмбет үшін әмір бұйрықтай шариғат заңындай қабылданып ағайын арасындағы кішігірім кикілжің өкпе араздықты да кейін сырып тастаған деседі елдің сол берекесі бүгінгі көл көсір дастархан байлығынан да анық танылғандай дастарханға төгіліп желініп жатқан шақпақ қанты аралас қап қап күрең бауырсақ пен сары май жент секілді тағамдар да саба саба қымыз бен табақ табақ етте қисап жоқ бұл кеште отыншының ерлігі тапқыр шешендігі туралы әңгімелер де көп айтылды баяғы ежен ханға қарсы көтеріліс сонда бүкіл байжігітке үйтқу болып соңына ерте білген отыншының көреген көсемдігі манас бойына барғанда қарадан хан сайланғаны бәрі бәрі қайтадан сөз болып жаңғырып жатты төртуыл кісілерінің арасында ескі әңгімелерді майын тамза кезек өрбітіп отырғандар кезінде отыншымен көп жолдас дәмдес болған сымайыл мен жаста болса өткен кеткенді жақсы білетін сұңғыла ежебай еді бір жылы тарбағатайдың батыс сілеміндегі қарағаш деген жерде арғын найман арасындағы көп дау шарды шешетін үлкен сияз болыпты арғынның сөзін тіленшінің алшынбайы ұстағанда найманның сөзін құлдың отыншысы ұстап екі жүйрік тіл мен жаққа ерікті берген екен деседі екеуі алғаш жолыққанда алшынбай әдейі найман биін ықтырып алғысы келіп мына басы бармақтай құлағы жарғақтайын кім еді депті отыншыны жорта танымағансып сонда отыншы жұлып алғандай басым бармақтай болса сұңқар шығармын құлағым жарғақтай болса тұлпар шығармын ал мына түз күйген келсап бастанған жалпақ сары тазын кім болды деген екен осыдан кейін екі би жақсы тіл табысып арғын мен найман арасында көптен ушығып бітпей жүрген талай дауды қапысыз шешкен екен деседі алшынбай мен отыншы арасындағы сыйластық бертінге дейін үзілмей жақсы жалғасқан көрінеді кейін отыншы біреулердің көрсетуімен семеге айдалып барғанда алшынбай бар беделін салып жүріп өздің досын босатып алыпты деменжан әкелері түскен үйде үлкендерден сәл төменірек көксеген мен байсеркенің қатарында отырған көксеген смайылдың екі шатадан қослатын қосылатын немере інісі көп сөйлемейтін мінезі ауыр бұйығы жігіт баяғы жаугершілік кезінде әкесі олжабай батыр оққа ашып, туыстарынан көз жасып қалған бала бір бай дүнгенге жалшы боп жүрген жерінен смайыл зәңгі іздеп тауып алыпты да үйлендіріп ел қатарына қосыпты қазір көксегеннің де кәрі зәңгінің тәрбиесінде ел танып жер танып жүрген кезі болса керек өзі аздап қытайша біледі түбі қараменденің сөзін осы жігіт ұстап қалуы да ғажап емес ал әке жолын ұстайтын смайылдың өз баласы тым жас кішкентай күдері бүгінгі ұзақ жүрісті көтере алмай шаршаған болар шай ішкеннен кейін маужырап біраз отырды да мойны бұралып иқтап кеткен көксеген оны ірге жаққа жайлап жатқызып басына жастық тастады төрдегі әкелер сөзіне құлақ қоя отырып демежанның бір таңғалғаны кәрі құлақ үлкендердің өткен кеткен тарихи оқиғаларды сұмдық көп білетіндігі және нені айтса да бұдан жүз жыл екі жыл бұрынғы ескі шежірені қозғаса да соның ай жылына дейін жаңылмай қатысқан адамдардың аты жөніне дейін шатастырмай хатқа жазылғандай етіп төндіре әңгімелейтіні қызық қашан өшуге айналған қоламтаның жылтыраған әлсіз шоғын үрлеп қайта тұтатқандай есте жоқ ескі оқиғаның өзін лезде маздатып жібереді соның бәрін есте ұстап жіпке тізіп жүретін зейін зердеге қалай таңғалмассың қанша оқыдым білдім дегенмен мына ақсақалдардың қазақы қисынға келгенде өзінен әлде қайда жүйрік білікті екенін танып отыр қай жағынан қарасаң да әкелер өмірі күрес тартысқа елдің елдігін сақтап қалу жолындағы шытырман шайқасқа толы болыпты ал қатал тағдыр қатар тағдыр ендігі жас ұрпаққа Мұна көксеген мен күдеріге мұның өз басына қандай сыбаға дайындап отыр екен бұлдыр тұман арасынан болашақты болжау қиын еді демежанның сонан кейінгі бір ұққаны адам баласына ел жұртқа жасаған жақсылық өлмейді екен өз еңбегінің қарымтасы кейде тірі кезінде қайтпаса да өлгеннен кейін болса да ағайын жұртың алғыспен еске ала жүреді екен бүгінгі отыншының мына асы соның бір айғағындай бірақ сонда отыншыға орнатқан ел ескерткіші осы асқана болғаны ма бүгін жүздеген қой сойылды ондаған жылқы жығылды ішті жеді тарады не бітті соның бәрі осы қоныста қала бермей ме рас қалың ел көпке дейін еске ала жүрер биыл туған баланың жасын түсірген келіннің жылын осы отыншы асымен ойластыра есептер бірақ одан не шықты қолмен ұстап көзбен көрерлік тұлдыры жоқ құр сөз ғой бәрі де әлде бұл халық ең асыл қоймасын кейінгі қалдырар қазынасын да өзінің сұлу сөзіне жаңылмас жадына сеніп тапсыратын болғаны бүгінгі асқа сойылған малдың өзімен ақ отыншының басына алыстан көз тартатын алтындаған алтын күмбез орнатуға болар еді ғой бір мезетте демежан өзінің сыншыл ойынан сергіп селт етіп басын көтеріп алды үлкендердің әңгімесі бірден бірге ауысып ақыры бүгінгі күннің ең негізгі тақырыбы екі ел арасындағы шекара мәселесіне ойысыпты жеке бұл үйде емес бүгін асқа тігілген барлық үйлерде осы туралы сөз болып жатқаны анық шекара сызығы тартылады деген қауесет дәл қазір көшпелілер үшін бәлен жерде әлде бір құбыжық не айдаһар шығыпты деген сұмдық хабардан кем соғып тұрған жоқ бұрын қазақ ортасында біреу орысқа біреу қытайға қарады деген жай ауызда айтылатын сөз болмаса бір елді екіге айырып тұрған ондай айқын меже жоқ болатын тек алман салықты әр қайсысы әр патшаға төлейтіні барды. әйтпесе осындай ас тойды бірге өткізіп жер дауы мен жесір дауы сарапқа түскенде екі жақ бір төбе бидің аузына қарап отырмайтын ба еді шекара деген не пәле да қазақтың малының тұяғы жеткен жер өрісі түйесінің қомы шешілген жер қонысы Остан артық қандай шекара керек құдайдың жалпақ жатқан кең даласы мен құз қиясын ұшқан құстан өзге әрі бері ешкім өте алмайтындай етіп сызық тартып қоршап алу дегенді кім ойлап тапты екен осында отырған үлкендер қанша ырғасса да жаңағы сұрақтарға жауап таппай тұйыққа тіреле береді мұндайда Қызыл баланың өзінше бал ашып болжам айтып отыратыны бар еді сол әдетімен өткенде шиянбы мен шәуешектегі орыс кәнсәлі әлденеге таласып ұрсып қалды деп еді сол екеуі ақыры келісе алмай өзара енші бөліспек болғаны ғой шамасы деген алға таман итіне түсіп бірақ оның сөзіне үйдегілер қанағаттана қоймады кәне сен не білесің дегендей әрқайсысы бірінің бетіне бірі қарайды үлкендер жағы керімбайға жалтақтай береді бірақ ол алдымен басқалардың аңысын аңдықсы келеме, әзірге ішін аша қоймай тұйық отыр осы отырғандардың көбінен алғыр зерделісі кенжеғұлдың биі ежебай болатын сол дәл қазір керімбайдың қозғала қоймасын іштей сезді де өзінен төменірек жастардың қатарында отырған тебежанға назар аударды қияқтай қара мұртын ширатып сұлу дөңгелек жүзін осылай бұрып жантарып күле қарады да ақыл жастан асыл тастан дейді демежан шырақ қазір өкмет қызметінде шиямбының оң қолы болып жүрген көзі ашық жігітіміз өзіңсің ендігісін сен айтшы шекараның жайын түсіндірші мына қамалған халқыңа деп көптің атынан бір сауал тастады сол ақ мұң екен оны басқаларда да қостап иә демежан айтсын біз текке қара тер жүргенде ұлықтың өзі отыр екен ғой қасымызда балықтың тілін бақа біледі деген шиямбының тыққан қоймасын бір білсе осы демежан біледі дескен қолпаш сөздер естілді демежан аяқ астынан мұндай сұрақ қойлады, жұрт назары бірден өзіме ауады деп ойламаған алғашқы сәтте кәдімгідей қысылып қалды шекара сызығының тартылатыны рас ағайындар жақында шәуешекке сол межені белгілейтін екі жақтан да арнайы комиссия келмекші деп сөзін кіпіртіктеп бастап сәл кідірді де ар жағын түзеу әкетті мұны әсілі бергі шиямбы мен консул балкашин ойлап тапқан орта жолдағы бірдеңе емес ақ патша мен еженханның арасындағы жер бөлісі де ұғыңыздар өздеріңізге мәлім қазір іргелес отырған екі ұлы мемлекет өздеріне тиесілі аймақтарды түгел қаратып болды біреуі батысқа екіншісі шығысқа қол созып жылжи жылжи келеді де ақыры үлгері басатын жер қалмай тақасып қалады енді бұл мемлекеттер өзімдікі деген өлкеге меже белгілемей сызық жүргізіп қазық қақпай отыра алмайды ғой ал шиямбы мен балкашин сол бұйрықты орындаушылар ғана сонда шекара сызығы қай жерлерді басып өтпекші шәуешек қай жағында қалады деді ежебай алға таман ұмсына түсіп шәуешек әрине қытай жағында қалады ғой сонша жылдан бері жау балшық жамбыл салып жатқан қаланы ежен қолдан шығара қоя ма ал құлжа ше құлжаңыз қазір орысқа қарап кеткен жоқ па құлжаның он жылдай орысқа бағынғаны рас бірақ өткен жылы орыстар ол қаланы да қытайға қайтып берді сірә оның есесін алтай жағынан қайтарды деймін ал шекараның өтетін жолына келсек қазіргі мөлшер бойынша ол алтай мен тарбағатай тауларының қыр жотасымен жүріп отырып ақшоқының тұсынан түстікке қарай бұрылады да бақты қырқасын арқарлы жазығын кенерлеп барлық тауының батыс тұмсығын кесіп өтіп жоңғар алатауын жоталап ары қарай созыла бермек бұл әрине әзірше қағаз бетіне түскені ал іс жүзінде талай талай ауыз түйіс болатыны сөзсіз Мұна сөзді естігенде үйдегілер тіпті дүрлігісіп араның ұясындай гуілдеп кетті әншейінде үлкеннің аузын бағып зет сақтап отыратын жастар жағы да өздерін ұстай алмай қалды Мәз саған, мұнау қызық болды ғой сонда осы екі ортаны жайлаған қазақ ауылдары қайда барып күн көреді жайлауы бір жақта қыстауы екінші жақта қалатын болғаны ма халық керек болса ақ патшасы ма ежен ханы қазақты бөліп жармай тұтас неге қаратып алмайды әй осылар адам таппай отыр дейсің бе екі патшаға да адамнан гөрі алдымен жер керек болғаны ғой дескен ызалы күйінішті сөздер әр тұстан шақпақтай шағылып зорға дегенде сая саябыр тапты әрқайсысы өз тағдырына қатысты үлкен бір сын сағаттың тақау тұрғанын сезініп тығырыққа тірелгендей үнсіз отырып қалған шекара сызығы осы өлкені мекендеген қазақ руларының ортасын қақ жарып өтетіні сөзсіз олар енді қай елге қараса да екі жақтың бірін таңдауға тура келеді бірақ сол таңдауы құрғыр оңайға түсіп тұрма ма сонда екі елдің қайсысына қараған жөн ақ патшаға ма әлде ежен ханға ма бұл сұраққа кезінде бір басында қырық кісінің ақылы бар небір хандар мен билер де жауап таппай шақшадай басы шарадай болғаны тағы белгілі иә yeah, не істемек керек шынында да асқа жиналған төрт уылдың игі жақсылары біраз дуылдасып келіп ең соңында не айтасыңдар дегендей керімбай мен смайылдың аузына қарады шиябыдай ұлықтың арнайы сәлемін естіп іштей бір қорытындыға келіп қойған керімбай бұл жолы да көмей көрсетіп бірден шешіле қоймады не де болса төрт уылдың ендігі ақсақалы смайылды алға салып соның аужайын түймек смайыл көп бұлтарыс қалтарысы жоқ ескінің адамы ғой кәрі зәңгі басын көтеріп бурыл қасты қалың қабақтың астынан әлде бір нүктеге тұнжырай қарап отырды да е кеден кеден болды кедергі неден болды дейтін емес о баста тағдырдың жазуы солай болса одан асып біз қайда барамыз қазақтың қонысын малының өрісі билейтін қашанда сол малдың соңынан ресіп көше көше темір ноқтаны басымызға қалай киіп алғанымызды өзіміз де білмей қалыппыз ғой өз билігіміз өзімізде тұрса бір сәрі біз үшін патшалар билік айтып жатқанда біз не деуіміз керек деп сәл бөгеліп барып барар бағытым қағбам сонда ғой деп батысқа көшер едім ал бірақ төртуыл келіп жайласын деп жайлауы мен қыстауын дайындап отырған кім бар маған салсаңдар тарбағатайдың құт тарыған күнгейін тастап ешқайда ауа көшер жайым жоқ жараңдар әкем жабағының тіпті оның әкесі табылдының бейті осында жатыр сақалымның ағында өлерімнің шағында мен қайда барып сыймақпын қайтейін сол әкемнің басы қалған өлкеде қалдым мен дағы деп бірақ кесті сөз тізгінін берерін берсе де кәрі көкжал қай жерден барып шығар екен деп керімбай іштеп қыпылдап отыр еді жоқ қартың жарады қалың шытырманнан шашасына шаң жұқтырмай нысаналы жерге тура алып шықты айналайын ақеке көңілдегі бардайттың, шындайттың ау ендеше біз де тоқтадық осы батагөй сөзіңе деді ол смайылға қарап жарылғанды жау бөлінгенді бөрі дейді осы құлыстай қай патшаға қараса да түгел төртуыл осында мекен сеуіп қалатын болайық ертең елге барған соң алыс шуыққа жаусы шаптырып жар салып айтатын соңғы байлам осы болсын деген осы ой талайының ақ көкейінде отырса керек керімбай сөзін бітірген кезде әр тұстан мақұл сөз түйіні осы болсын ағайын туғанға осыны жеткізейік тек әрқайсысымыз әр жаққа тартпай бір жағадан бас бір жеңнен қол шаратын болайық десіп отырғандар шулап кетті төртуыл кісілері өз бағыттарын белгілеп алған соң енді күнгейдегі басқа рулардың болашағына сәуекейлік жасай бастады алдымен дөрбілжіңге қарайтын жұмық жағын әңгіме тісті қара еміл мен сары емілді қырыққошақ пен қотаншы қожырды майын майынқайың мен шолақарданы тастап олар да ешқайда кетпейді деген болжам айтылды ежелгі мекендері тарбағатайдың теріскейіне көшер еді бірақ ол жақта қазір қалың тәуке мен саты сай болат иін тіресіп зорға сыйып отыр оның үстіне жұмықты қақ бөліп алған бұтабай мен еңсенің басы бір қазанға сия бермейді ендеше бұл елді де құлыстайда қалды деп де есептей де бер ал керей мен уақ туралы бас қатырып сөз етпесе де болады өйткені бұл екі руды майлы мен жайырдан сойылдап қусаң да кетіре алмайсың керейдің бір бөлігі алтайдан ауып тарбағатай өңіріне келгеніне жиырма отыз жылдай ғана уақыт болды малына өріс өздеріне қоныс таппай алтайдан тасып төгілген қалың керейдің бір бөлігі моңғол жеріне боғдаға қарай ауса екінші бір қалың тобы түстікке қарай ішкерілеп сонау ерен қабырға баркөлге дейін барып қалды жалпы бұл шығыс түркістанда керейден тамырын тереңге жіберген ру жоқ өздерін және төрелер билейді алтайдан майлыға көшкендер қоғадай тұқымы мамырбек төрені ала келіп бар билікті соның қолына жиып бергені тегін дейсің бе демек мамырбек те бұдан былай сақа айғырдай сақылдап қарауындағы елді еш қайда шашау шығармасы анық мұнда басқа руларға қарағанда кілең шекара бойын жайлаған мәмбеттің жағдайы қиынға соғуы мүмкін өйткені мәмбет руларының қонысы шығыста емілдің сол жағасын бойлап шағантоғай барлыққа дейін барса батыста алакөл қатынсу қараталға дейін созылып жатыр егер шекара сызығы осы өлкені қақ жарып өтетіні рас болса онда жазда барлыққа жайлауға шығып қыста қол бойындағы құмды қыстайтын ауылдарға өте қиын болады соған орай қазір мәмбеттің ру баслары ауыз бірлікке келе алмай екіге жарылып тұрса керек жалбағай мен түйеші бастаған бір тобы еженханға қарай ауытқыса бір кезде көтеріліске қатысып маншыңға жаманатты болған әділбек тоқырлар тобы ақ патшаға қарағанды қолайлы деп есептейтін көрінеді не де болса осы жайлау үстінде шиеленісіп тұрған талай түйіндер шешілуге тиес. сонымен өзі тірісінде ел қамқоры атанып қол бастап жауға шапқан өз елінің азаттығы үшін күрескен отыншы бидің бұл асы қалың қазақтың басын қосатын әншейіндегі көп бүрмектің бірі емес халық тағдыры таразыға түсер тарихи сын сағатта өз ара ақыл кеңес құрып болашақ бағыттарын белгілеуге жағдай жасаған аса бір мәнді жиын болды ол кеште әр рудан келген дуалы ауыздар сөзден босамаса бұлайғы қалың көп ауыз ет пен қымыздан толас талай саба сарқылып құнан қойлардың сүбесі мен жамбасы семіз тайдың жылы жұмсақ тілшесі мен қартасы ошарылған жұрттың тоқпанын толтырумен болды ақыры ас беретін ауыл қонақтарын жатқызып таң алдында біраз тыным алғандай болып еді ертеңінде күн көтеріле бере кешегі құжынаған тіршілік қайта ғызды. бүгін астың негізгі күні түске қарай ас табағы тартылып одан ары қалың көпшілік әр түрлі ұлт ойындарын тамашалауға тиісті ат шабысы жорға жарысы жамбы ату палуан күресі бүгін таңда көзіліп іліп кірпік айқастырмаған біреулер болса олар бәйге аттарының бапкерлері еді бүгінгі жарыста ат өнері ғана емес оны баптаған адам өнері ел намысы сынға түспекші сондықтан тойшыдай сарқынды ат бегілер, кеше кештен бастап әр елден келген атақты бәйгелердің бабын байқасып аңыстарын аңдысып тыным таппаған сонымен бірге өз аттарын да көзден таса қылмай беретін жемін шетін суын құс қайырғандай өз қолдарымен өлшеп беріп түні бойы күзетісіп шыққан бәйге аттар бұл жолы отыз шақырымдай жердегі дәкінің қара сазынан қайтатын көрінеді жиыны сексенге жуық үкілеген сәйгүліктерді жаңа ұлы сәске кезінде он шақты адам бас көз болып аяң жүріспен ат қайтатын жерге айдап алып та кетті салт бойынша таңертеңгі шай мен ас табағы тартылатын арадағы әредікте әр елдің басты басты адамдары отыншының өз үйіне кіріп марқұмға соңғы рет құран оқып шығуға тиіс болатын Төрт төртуыл жағынан смайыл керімбай ежебай бастатқан бір топ атқа мініп солай қарай бет алғанда демежан оларға ілеспей өзі құралпы жастардың қасында тұрып қалған керімбай атының басын үркіп артына бұрылды да сен неге тұрсың жүр бізбен бірге деді қысқаша бұйрық етіп бұл жалма атына мініп әлгі топпен қатарласа бергенде әкесіз өзін қайта жалғады аспен тойға бару дегенің етшеп қайту емес ел көру жұрттану болмақ қазір отыншының қара шаңырағына осы төңіректің сорпа бетіне шығары түгел жиналады біз кетеміз өмірден ертең сенің алысатын да аңтысатын да адамдарың солар болады осы бастан сөздерін тыңдап көмейін көріп таныса бер нем аз бөгелді де сонан соң асқа өзіңнің қайын атаң құрекең келіпті дейді сол кісіге барып сәлем бермейсің бе дегенді қосып қойды демежан үндеген жоқ атын тебініп үлкендердің соңынан ілесе берді әкесінің бұл асқа өзін неге ертіп әкелгенін енді ғана пайымдай бастаған бар ғұмыры күрес тартыспен өткен сұңғыла әке өзінің тірісінде баласын ел келесіне араластырып баулығысы келеді екен дос қайсы жау қайсы болашақ бақталасы кімдер біле берсін дейді осы бастан сонымен бірге әкенің арғы түкпірінде жат жұртқа өзінің ер жетіп қалған ұлын көрсетіп керімбайдың мұнымен бітпейтінін өзі өлсе артында өсіп келе жатқан жеткіншегі жас бөлтірігі бар екенін сездіру мақсаты да жоқ емес сияқты оңайшылықпен ашылмайтын танылмайтын қос тартыс қалтарысы қандай көп бұл үлкендердің демежан соған таңданады дегенмен әкестің жаңағы сөзіне бұл түгелімен ұйып қосыла қоймады егер мұның болашақта алысатын аңысатын жаулары бүгін отыншыны бірге жоқтап қатар қайғырып отырған өз ағайындары өз руластары болса онда бұл тіршілікте не мән қалады жаман ұры секілді өз қораңа өзің түсетін болсаң сол үшін көш бастап азамат атанып керегіне. не тасып бара жатса күресемін Алсамын десең жағасын жыртар жау жоқ па айналанда. осындай бір бұлдыр алыс ойлар демежанның басына бұрын да талай келетінді. ді қазір сол ойлары тұман қабатынан аршылып айқындала түскендей болды отыншының өз ауылы асқа тігілген үйлердің бас жағында көрнекі жерде бөлек отыр екен кілең бір ақ үйлердің айналасы қарбалас қимылға толы еркектерден көрі ақ жаулықты кемешек шаршылы әйелдердің қарасы молдау көрінеді ол кісілері таянғанда үлкен ақ орданың сыртындағы кермеге екінші жақтан өңшең баран ат мінген ер тұрманы сайлы тағы бір сәнді топ келіп түсіп жатты ас иелері тегіс осында жыр. тоқыр әділбек жалбағай шәйлер қонақтарды үй сыртында тұрып қарсы алды ат көлік амандығын кешеден бергі сый құрметтерінің қалай болғанын сұрап жатыр жаңа қатарлас түскендер теріскейдегі сайболаттан келген құрман қажылар тобы болып шықты жас жігіт кезінде қоңыз батыр аталған құрман қажы төртуыл ауылдарымен ежелден сыйлас әрі керімбайға қыз беріп отырған құдандалы кісі екі жақ жайлау үстінде бір біріне тақау аралас отырғанымен қыз қыстауы шалғай тартып алыстап кететінді көптен көріспеген құдалар құшақ айқастырып төс түйістіріп шұрқырасып қалды құрман бұл күнде жасы елуге тақап қалған еңсегей ірі денелі екі иығына екі кісі мінгендей сүйегі тұтас ер тұрғалы адам еді ана жылғы көтерілісте айрықша көзге түскен қас батырлардың бірі білетіндердің айтуынша тұла бойында найзаның ұшы тимеген не оқ жалап өтпеген сау жері жоқ деседі кезінде найза жырып кетіп қазір сетік боп біткен оң жақ танауының тыртығы да сол сөздің растығын дәлелдегенде. құрман қажының бұрынғы батырлығының сыртында ел жұртқа сыйлы боп көрінетін тағы бір себебі осыдан бірнеше жыл бұрын есі сай болатта алғашқылардың бірі болып меккеге қажы сапарына барып қайтқан бір кезде бетіне жан келтірмес атақты батырдың бұл күнде қой аузынан шөп алмас бір адар сопыға айналуы көп жұртты қайран қалдыратын құрман қажы керімбай смайылдармен төс түйістіріп қазақтың алма кезек айтылатын ұзын сонар аман сәлемі аяқталған кезде өзіне иіліп сәлем берген күйеу баласы демежанға назар аударды дені қарның сау аман жүрмісің ба балам деді мұның бас аяғына барлай көз тоқтатып менің бибі деген тентек қызым бар еді қол аяғы сау жүр ма әйтеуір аман есен өзіңіз де сау саламат жүріп жатырсыз ба қажеке деді демежан мұндайда үлкен адамға не айтарын білмей қысқа қайырып баласының сөзін керімбай толықтыра түсті бибі баламыз да өзіңізді сағынып әрең жырау деймін биыл ел жайлауға шыққан соң төркінде барып қайтатын шығар құдай бұйырса бұлар үйге кіруге асықпай сыртта сөйлесіп тұрғанда бір жақтан мамырбек төре бастаған керейлер тобы мен еңсені ортаға алған жұмық кісілер де келіп қалды еңсенің де мамырбектің де қырққа енді ілінген жас кездері бұлар өздерінен бұрын келген үлкендерге қол қусыра сәлем беріп кішілік ізет көрсетті күткен адамдары түгел келіп болдау деген мезетте ас иелері қонақтарды үлкен ақ ордаға қарай бастап жүрді сегіз қанат үлкен ақ үйдің оң жақ босағасында ұшына қара байлаған ақ ту ілулі тұр отыншы қайтыс болғанда тоқыр би өз қолымен әкеп қадаған қаралы ту осы жыл бойы сол орнынан қозғалмаған қайғылы қазаның бас белгісі болған қара бүгін ас тараған соң жығылуы тиіс кісілер үй сыртына таяғанда іште топ әйел әсем созып қосылып айтқан дауыс басталды өлікке арналған соңғы жоқтау соңғы жыр қонақтар тор алдына келіп жайғасқаннан кейін де жоқтау жыры тоқтамай жалғаса берді үйдің оң жағында шымылдық ішінде отыншының қыз келіндерінен құралған 5-6 жас әйел отыр сол жас өнерпаз әнші әйелдер бүйірлерін таянып мұңды сарынмен бір келкі үн қосып әндете шырқағанда адамның сай сүйегін сырқыратқан жоқтау жыры алыстарға жетіп шырқау көкте қалықтап тұрып қалғандай болады жыл бойы осы сарынды сан рет қайталаған әншілердің әбден жұптасып төселіп алғаны байқалып тұр дауыстарында бір мүдіріс іркіліс жоқ жібек талдай созылған мұңды саз оқта текте өзекті өртеген күйікпен аһ сәл үзіліс жасайды да іле қайта көтеріліп шарықтап кетеді отыншыдай ел қамқоры ерді айтады қара тілден бал тамызған биді айтады туған халқы үшін қабырғасы қайысқан ел шетіне дау келсе суырылып сөз ұстаған сұңғыланы айтады ел басына күн туған қиын қыстау кезеңде қолына шашақты найза ұстап жауға шапқанын жырға қосады арыстанмен алысып жолбарыспен жұлысқанын ежен азулымен тірескенін мақтан етеді осының бәрін термелей тізіп келген мұңды құздар тобық шақтың құлыны торқалы көшке жанасқан түзу жолға салатын талайсыз жұртты адасқан ақылмен айтқан кеңесін ақ жамбыға баласқан дүнгендер майдан ашқанда ел қайтқанда манастан атекемнен айрылып басқа бір төнді ау қараспан деп бір тоқтаған бұдан ары дауыс айтушылар бүгін келген қонақтарды санамалап тілге тиек кетісті. көп айтты көп жылады деп сөкпесін қалайық. Отыншы да есіл ер арамызда енді жоқ қайтып келмес белгі бермес алыс сапарға аттанды бірақ әкелері өлгенмен сол әкені көре қалғандардың көзі тірі қатары бүтін кеше жорық жылдарында үзенгі қағысқан құрман қажыдай інісі смайылдай сырласы келіп отырғанда еңседей ел ағасы мамырбектей манабы марқұмның орнына келіп құран оқығанда мұнда айтпаған зар мұңдарын кімге барып айтады тағы кімге шағады енді артында қалған жас ұрпақ қатар құрбысы ел жұрты аман болсын көңілге соны медеу тұтып, сабыр сақтамасқа амал жоқтау жыры осылай аяқталғанда құрман қажыдай бірадар сопылар сымайылдай үлкендер әлде бір қарттық уайымен көздеріне жас алып егіліп жылап отыр еді сымайылға сөгіш шоқ, кәрлігі жеткен қазалы қам көңіл адам ал құрман қажыны бұрын білетіндер мұна кісі қажыға барып құдайдың үйін көріп қайтқалы қатты жұмсарып құдайшыл діншіл болып кеткен екен ау деп іштей таңданысып қалды көп ұзамай дастархан жайылып қымыз құйыла бастаған бұл отырыста бір бірінен бой баққан әр елдің жуандары көп шешіле қоймай биылғы көктің шығысы мал тойынысы жайында ғана әңгіме қозғап отырды қақ төрдің басына жас мөлшеріне қарай смайыл құрман қажы керімбайлар жайғасып мамырбек пен еңсеге орын төбенректен тиіп еңсенің жөні солай ол бұл, бұл үйге күйеу әділбектің туған қарындасын алып отырған адам ал төрден орын темеген, мамырбек төре сыйлап көрмеген қалың найманға іштей жыны келіп қабақ ашпай тырсылдап жарылғалы отырған жайы бар мамырбек баяғы алтайдағы абақ керейдің өздеріне хан сұлтан ету үшін абылай ханнан ат түйедей қалап сұрап алатын әбілпейіс төренің шөбересі бұл күнде жасы қырыққа жаңа келген ұзын бойлы кең иықты қарасыр жүгіт құйқасының әр жерінде аламыш төбелі болғандықтан басына үнемі кестелі тақия киіп отырады әбілпейістен кейін керейді ұзақ жыл оның баласы көгедай төре биледі көгедайдан ажы мен әдеке деген екі ұл туғанды. осы ғасырдың ортасына дейін билік басында көбінше ажы төренің балалары отырып алды да адекеден тараған мамырбекке шен шекпен жағы жетіңкіремей сонан соң бұл амал жоқ тарбағатайға ауған керей ауылдарының соңынан ілесуге мәжбүр болды мамырбек жасынан барымташы қолшыл қарулы жігіт болатын осы бертенге дейін қолына жігіт ұстап ұрлыққа аттанып үнемі жортуылда ат үстінде жүретінді керей атаның қайда жүрсе де төресіз отыра алмайтын әдеті бұл елдің көп рулары майлыға келіп орныққан соң мамырбекті өздеріне төре сайлап атақты қоңыроба сазын меншікті қоныс етіп алдына көп мал салып берді содан кейін ақ жас төренің бағы жанып тасы өрге домалап жүре берген ортақ өгізден оңаша бұзау артық дегендей ауып келгенде керейдің өз ауылын бір өзі жеке билеп қазір шылхамайдың майдың ішінде қаздай қалқып үйректей жүзіп жүрген кезі еді ал қатар отырған қалың байжігіт пен төртуылдың дәл ондай төре құмарлығы шамалы тұғын жалпы наймандар баяғы барақ сұлтаннан кейін төреге бағынып көрген жоқ сондықтан олардың асыл текті артықшылығын да мойындай бермейтін айдаладағы ақсүйек төреден гөрі өздерінің ақсақал би батырларын көбірек тыңдап соларды әтуер тұтатынды ал төртуыл мен төрелердің арасында ушығып бітпей келе жатқан ескі жара ежелгі кек тағы бар оған себеп әйгілі көгедай төренің құны әлі күнге дейін төртуылдың мойнында бір барымтада көгедай қара ертіс бойында төртуыл жігіттерінің қолынан қаза болған бір жолы төренің жылқысын түнделетіп барып тәуке бала бастаған төртуыл жігіттері айдай жөнеледі барымташылардың өкше ізіне түскен басқа қуғыншылар ілесе алмай адасып қалғанда көгедай жалғыз өзі жүйрік атпен қуа беріпті жігіттер әбден ұзап шығып кендірліктің тұсына келгенде соңдарынан қалмай қойған жалғыз қараны бір қалтарыса тосып тұрады да сойылмен бірақ қағып ұшырып түсіреді оның көгедай төре екенін әлгілердің ешқайсысы танымаса керек қолдарына түскен қуғыншыны сол маңда жайылып жүрген бір өгізге мінгізіп аяғын астына шандып танады да түренің ауылына қарай айдап жібереді қаңғыбас сөгіз ауылға бірден бара қоя қалың қопаның арасында көгедайды маса талап күп болып ісіп кетеді де ақыры содан оңала алмай үйіне жеткен соң ұзамай қайтыс болады одан арғысы белгілі екі ел арасында атыс шабыс дау шар басталады осы дауға билік айтқан тәуке ұлтарақ би бір төренің басы үшін тортуылға жеті кісінің құнын кескен сол құнды төлеуге шыдамаған әрі ұлтарақтың белгіне наразы төртуылдың біраз ауылдары амал жоқ қара ертісті тастап тарбағатайдың күнгейіне ауа көшуге мәжбүр болыпты әлде мына мамұрбек төре сол баяғы атасының құнын Тұлғанадай қуып әлі күнге дейін кешпей жүрмекен айтеуір. әйтеуір төртуыл кісілерін көргенде қаз қабағы келіспей кірпідей жиырла қалатын әдеті қазір де қасында қатар отырған еңсемен ғана тіл қатысып басқаларға оң шырай бермей паңдана түседі төртуыл жағы да өздерін осалмыз деп басқаны бұлай қойғанда құлыстайға бұрынырақ келіп қоныстанған ірге күшіне сенеді сондықтан керімбай мен смайыл да Мамұрбекке бәлендей жалбақтамады төре болсаң қайтейін дегендей бұлар да сызды қабақ танытып сіресіп қалған қымызға қанып сыбағаларын жеп алған соң қонақтар көп бөгелген жоқ ас иелеріне бидің арты берекеге айналсын енді тойға келейік десіп орындарынан тұра бастады бұл кезде ойын тамашаға асыққан былайғы қалың көпшілікте, астың етін жеп болып түгел дерлік атқа қонып алған еді әлден уақытта қолына ақ жолау ұстаған тоқыр би атой беріп ауыл сыртындағы аласа төбенің басына шауып шықты бұл әртүрлі ойындардың басталар белгісі еді соны көруі мұң екен аттылы жаяу қалың жұрт сол төбеге қарай ағылды төбенің ар жақ бауырында киіз бетегелі жасыл алаңқай бар екен ендігі көп қызықтың бәрі осында өтпекші алысқа айдалған бәйге аттарды да осы арадан күтіп алмақ алғашқы кезде асқа жиналғандар әр жерде өтіп жатқан жамбы ілу жорға жарысы секілді шағын қызықтарды тамашалап тұрды да біраздан соң жұрт назары түгелімен палуандар күресіне қарай ауып кетті палуандар үшін екі бөлек жүлде тағайындалған екен кіші жүлде тай тұяқ жамбы бастатқан бір тоғызды -да байжігіт арасына жұмық пен мәмбетке қалдырыпты да бас жүлде атан түйе бастатқан бір тоғызды -да, алыстан келген сый ел керей мен төрт лайықтапты демек негізгі бәсеке осы екі ел палуандарының арасында болмақшы керейдің намысын қорғайтын әлі күнге дейін жауырыны жерге тиіп көрмеген өз елінде түйе палуан атанған белгілі дәу қараш еді бұдан екі жыл бұрын бөкемен ит жығыс түсіп екі ел арасында көп дау тудырған атақты қараш осы ол туралы да жігіттің аруағын асырат сөтін алып қашты талай аңыздар бар қараштың сазға батып қалған тайлақты өркешінен тартып суырып алғаны өзіне қарай ұмтылған сүзеген бұқаны мүйізінен бұрап мойын омыртқасын үзіп жібергені туралы неше түрлі дақпырт тараған сондықтан мына жұрт оның белдесуі түгіл жай түрін көрудің өзіне құштар еді қараштың бүгін күрес майданына келуінің өзі елден ала бөтен көрген адамның үрейін алатын жағдайда тым қорқынышты болды бір уақытта шеткі киіз үйлердің бірінен шыққан екі салт атты әлдебір дәуді белбеуінен өткізген екі айрық ұзын шынжырмен жетелеп келе жатты жетектегісі адам емес бейне аса бір қауіпті жыртқы шаңды ұстап әкеле жатқандай осылайша шынжырлап әкелмесе мына жұртты тегіс таптап -тап майып қылатындай жиналған көпшілік мынаны көргенде тіпті дүрлігіп шуылдасып кетті қараш үстіне анау мынауға жыртылмайтын жарғақ шалбар жеңсіз күртеше киіп алыпты сол бетінде қалың топты қақ жарып табанымен тас уататындай алшаң алшаң басып келді де мамырбек тобының алдына төбедей болып жүгініп отыра кетті жүзінде еш ешкімді менсінбейтін паңдық қолыма түскенді қурайдай сындырамын дейтін тәкаппар менмендік бар керей палуанының мына айдынын көріп төртуыл жағы едәуір абыржып қалды бас палуанымыз болып әкелген бөке бұрында белімнің кілт етпесі ұстап тұр осы жолы қалай болар екен деп екі ұдайлау болып келіп еді қараштың мына кейпін көрген соң әлде өткен жолы беті қайтып қалған ба ұнжырғасы түсіп кетті Жас қой, менің орныма басерке күрессін деп тайсақтай берді бөкені де түсінуге болады дәл қазір әлде қалай майып болармын деп өз басынан қорқып тұрған жоғау, бүкіл бір елдің намысын ойлап тұр төртуыл кісілері күбір күбір әңгімеге көшті керімбай қатты ширығып жарыла жаздап жүр мұны ғой бөкенің біткен жері осы екен сүйреп қосқан тазы түлкі алушы ма амал жоқ енді сен күресесің деді ол бәйсеркеге бұйырып бұл кезде төртуыл жағының бүгеліп қалғанын қорықтыға жорған керейдің атқамінерлері қатты даурығып оу шығармайсыңдар ма палуандарыңды күнге қақталып қашанғы отырамыз жүректерің дауламаса бәйгемізді беріп ауылдарыңа қайта беріңдер десіп намысқа тиер сөздер айтып қалған байсерке аттан қарқып түсіп жалмажан жан шешіне бастады ішкі қобалжу толқудың әсері ме қаны қашып сұрланып алыпты қаңтардың аязында қалған адамдай қалыш қалш етіп аяғындағы сақтиян етігін зорға шешті ол да жалаң аяқтанып жарғақ шалбарын тізесіне дейін түріп тастады сонан соң алға таман шығып екі мықынын таянған күйі сонадай жерде отырған қарашты көзімен ішіп жеп сәл тұрды да кенет қасындағы керімбайға бұрылып аға қолыңыздағы қамшыңызбен арқамнан аямай осып жіберіңізші құдай үшін деді жалынғандай болып керімбай үшін біреуге қамшы жұмысау деген бұйымбат айыры неге бөгеліп тұрсың атаң баймұрат жаудан қайтып көрген жоқ тарт майданға деп сегіз өрме қамшымен жігітті жонда да тартып жіберді сол ақ мұң екен қалшылдап әрең тұрған байсерке атылып ортаға шықты да ана беттен қарсы ұмтылған қарашпен ұстаса кетті сарт сұрт тиген қолдардың сықырлаған сіңірдің дыбысы естілді бірақ алғашқы жолы екеуі бірін бірі ала алмады кезек үйірісіп жыртқыштай жұлысып біраз жүрді де қайта ажырасты шеңгелдерін жайып жіберіп бүре түсетін бүркіттей бір біріне төніп аңтысып қалды жуан семіз денелі қияқ мұртты қиық көз алып қараш қазіргі қалпында жонын күдірейтіп жеміне қарай атылғалы тұрған жолбарысты еске салар еді одан гөрі сұңғақ жіңішке бірақ сіңірлі келген байсерке анаған қарағанда ептілеу жылдамдау екен көкжалға қосылған тазыдай әр жерінен бір шалып шорши секіріп теке тіреске көп бармай жүр шамасы қарсыласының осал жерін өзінің қапысыз ұстайтын оңтайлы сәтін күтіп жүрген тәрізді бұл мезетте керейлер жағы шақабайлап төртуыл тобы баймұраттап көк жотаның бауыры айғай сүреңге толып кетіп еді оқта текте есі найманның ұраны қабанбайдың да аруағы еске алынып жатыр сол айғай ұран әсер етті ме кенет байсерке көз леспес жылдамдықпен оң түзеге бүге қалып қорбаңдаған қараштың бауырына еніп кетті де өзінің үйреншікті әдісіне салып қарсыласын қалбан қаққызып бірден тік көтеріп әкетті сол бетінде табанын жерге тигізбей айналдырып апарып көк жасанға шалқалата ұрып жіберді аумаған бұлтырғы байбатты жыққан тәсіл бұл не белгететін, не білек кететін тым аяусыз қатыгез тәсілдердің бірі еді әлдене күрт етіп үзілгендей болды бірақ ет қызуда оған қарайтын мұрша жоқ төртуыл жағы ұрандап келіп байсеркені көтермелеп әкеткенде қараш сол орнында тұра алмай жатып қалды Әтеуір бір жеріне зақым келгені анық мамырбек тобының адамдары жан жақтан жүгірісіп қараштың үстіне үймелесіп жатқанды кешікпей жайсыз хабар жетті қараштың екі қабырғасы бірдей сынып кетіпті Аброй болғанда асқа жиналған жұрттың ішінен сынық салатын оташы табыла кетіп қарашты керегеге салып қаумаласып ауылға қарай көтеріп алып кетті күн еңкейіп салқын түсе бәйге аттардың да қайтатын мерзімі болып қалған көп кешікпей алыстан шаң көрінді будақ будақ қою шаң емес үздік создық шүйкеленген бозғылт мұнар жұрт назары енді солай қарай ауған аттардың алды талдыөзектен өтті ғой енді бір сүт пісірімде келіп қалады десті жер жалысын білетіндер төртуыл тобы гу гу етеді қарашты жыққан басерке емес осындағы мақтан сүйгіш үркеппе желғабас жігіттердің өздері сияқты екі езулері екі құлағында әдейі керей кісілері естісін дей ме үзіп жіберердей ат үстінде шірене түсіп шалқалап дауырға күледі мұндай желікпе жеңілтектікті арзан дуылдақты ұнатпайтын сымайыл зәңгі кенет түсін суытып жә жетер еркектің қоры күлегеш, қатынның қары күлегеш деп жыртыңдап кеткендерің не түге әлде ата бабаңа өмірі есе тиіп бәге алып отырғаның осы ма еді деп желіккен жігіттерді тыйып тастады қарттың есілдерді қазір бұл жерде емес сонау бір қалың шаңның қай жерінде келе жатқаны белгісіз нар қызылға ауып тұрған қалың елдің қоршауында әлі де алқынын басалмай, алмай бас, бас тұр осының алдында ғана отыншының немересі шәйі мырза атан түйе бастатқан бір тоғызды айдап әкеліп алдына салған атан түйені кәрі зәңгі Сымайылға, тай түяқ жамбыны керімбайға байлады да қалған малды өзімен бірге еріп келген інісі мұқының қолына өткізді денесіндегі жаңа қараштың қолы батқан жерлері ет суған соң енді біліне бастаса керек қозғалғанда қабаған шытып керелеңдей береді қалай бір жерің сынғаннан аман ба деді керімбай оның бетіне үңіле қарап иттің қолының қатысынай, ұстаған жерін қысқыштай қысып қасқырша жылады екен ол да ештеңе емес ау маған сіздің қамшыңыз батып кетті деп байсерке қарқылдап күліп жіберді өзің ғой ұр деп өтінген енді қайтейін өйтпесем аруағым қозатын емес сол сіздің қамшыңыздан кейін аянатын жан қалмады ғой менде деп айсерке жиын жұртты тағы күлдірді бұл кезде шүйкедей шұбатылған іртік іртік қою шаң қозы көш жерге таяп қалғанды. алдыңғы үш аттың іркес тіркес түйдектеліп келе жатқаны байқалды ең алда баран мен қылаң сонан кейін торыға ма жиренге ма бір түс бар ат қосқандар шыдай алмай көтермеге лап қойғысы келіп еді ойын басқарушылардың шапқан аттың алдынан ешкім шықпасын шылбырдан тартушы болмасын деген қатаң тәртібі естеріне түсіп амалсыз күтіп қалды